Атырау мен Алтай арасын жайлаған еркін даласын, армысың алты алашым бірліктің білген бағасын. Бәріне күткен бақталдан силасын мұнау атқан таң, Есенбе қалың көрермен жадында тірлік жатталған. Қайырлы таң ұлттық арнаның қымбатты көрермендері. Әр таңды өздеріңізбен бірге жақсы көңілкемен қарсы алатын таң шолпан. Дәл қазір жұмысын бастады. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Біз сіздерді ұйқыдан оятамыз. Бүгін шілде айының 3-ші жұлдызы, күн сәрсенбі, сәрсенбі сәтті күн болғай. Әрбір шаңыраққа құт, береке мен мол ырыс тілейміз. Ал қазір бүгінгі бағдарламадан көретін бейне сюжеттер топтамасымен таныстырып өтейік. Қызылорда облысында ауа температурасы 47 градусқа жетті. Бұл соңғы 10 жылда тіркелген ең ыстық градус. Біз бүгін күн көзінен қорғанудың ыңғайлы әдісін көрсетеміз. Біле жүріңіз. Тіс қайрау аса жақсы әдет емес екендігін жақсы білеміз. Ал ұйықтап жатып тіс шықырлату да не істеу керек? Оны қалай түсінеміз? Бруксизмді қойдыруға бола ма? Ол туралы алдағы уақытта айтамыз. Қар барысы құрып кетудің алдында тұр. Бүгін Елордада тұңғыш рет қар барысын сақтап қалуға арналған халықаралық конференция өтеді. 12 мемлекеттің ғалымдары қатысатын шарадан Таңшолпан тікелей қосылып хабар таратады. Тойбастар тәбәрік пе, әлде жозықсыз шығын ба? Тойбастардан алған затты керексіз деп қоқысқа лақтыратындар көбейген. Тойбастар тозығы жеткен дәстүр ме, әлде тоздырып жіберген өзіміз бе? Біз этнограф ғалымдардың пікірін білдік. Неке қымбатты көрермен қауым, осы және өзге де ақпараттармен бүгін өздеріңізбен эфир барысында бөлісеміз. Сондықтан Таңшолпанмен бірге ояныңыздар деп баршаңызды шақырамыз. Дәрігерлер атаулының атасы саналатын әйгілі Гиппократ бір сөзінде барлық аурудың емі күн дегенді айтыпты. Расында да ультракүлгін сәуленің әсерінен теріміз қызарып, зат алмасу, қан айналымы жақсарады. Бірақ күн көзінен Д дәруменін де көп алатынымыз жақсы білет, ол сүйекке пайдалы. Тіс, тырнақ, шашқа қажетті кальций де күннің көмегімен түзеледі, дұрысталады. Ең бастысы күнге күйу арқылы терідегі түрлі аурудың алдын аламыз. Дегенмен дәрігерлер күн астында көп жүруге болмайды деп ескертеді. Әсіресе дәл қазіргіде аптап ыстық кезінде абайланыз. Құрметті көрермен, біздің тілшіміз ыстықтан сақтану, күн көзіне қорғану туралы арнайы бейне үзік әзірлеген болатын. Бірге көріп алайық. Жазды күні тәуліктің дерлік 20 сағатында бізге күн сәулесі түсіп тұрады. Ауа температурасы плюс 30-дан асқанда ешқашан күн астында бас киімсіз жүрмеңіз. Теріңіз күйет. Ал тұрғындар күннен қалай қорғанып жүр? Шапка. Детский креммен. СПФ барлар да қолдынам. Олар жақты қолдынам, я. Күннен витамин алам. Күн сәулесіне қарсы кремдер болады, соларды жағам. Болды, осылай ғана. Мен ойымша жазды күні қарайған дұрыс деп ойлаймын. Осылай мен қорғаймын. Өздеріңіз байқағандай, бірі күн көзіне қарайғанды құп көрсе, екіншісі арнайы құрал қолданамыз дейді. Ол құрамында ультракүлгін сәуледен қорғайтын элементі бар SPF крем әрине. Интернетті ақтарсаңыз да, косметолог көмегіне жүгінсеңіз де осындай құрал жайында айтылады. SPF 50+, 30+, 15+ түрі көп, бірақ оның бәрін жаппай қолдануға болмайды дейді мамандар. Майлы тері немесе құрғақ тері болады. Мамандарға барып, өзіңіздің теріңіздің немесінің құрамын біліңіз. Иә, тері күтімін сол арқылы ғана сатып алған жөн. Себебі сіз егер де дұрыс емес қолданатын болсаңыз, сіздің теріңіздің құрамы одан ары бұзылады. Қолданатын арнайы құралдың құрамына назар аударып, мынадай заттардан аулақ болыңыз. Кислоттар. Әдетте оны бетті қорғату үшін пайдаланады. Бірақ жазда онан бойыңызды аулақ ұстаңыз. Өйткені ыстық температурада ол теріні күйдіреді. А дәрумені мен ретинол пальминат қартаюға қарсы таптырмас құрал. Дегенмен жоғары температурада қатерлі ісік тудырушы клеткаларды оятуы мүмкін. Құрамында минералды заттар көп, кремдерге көбірек көңіл бөлгеніңіз дұрыс. Өйткені олар тері астын зақымдамай, жақсы әсер береді.
Ал оларды 2 сағат сайын жаңартып отыру керектігі қаншалықты рас? Егер де сіз, мысалы, сіз қалада жүретін болсаңыз, жұмыста жүретін болсаңыз, сіз әр сағат сайын оны қайталап отырудың қажеті жоқ. Себебі таңертең бір рет жағасыз, сол жетеді сізге. Өйткені ол SPF кремдердің құрамы өте майлы. Олар сіздің теріңізді қайта-қайта жаға беретін болсаңыз, олардың құрамын бұзады. Ал егер де сіз демалуда болсаңыз, ол кезде міндетті түрде қайта-қайта, мысалы, SPF 30 болса, әрбір 3 сағат сайын, SPF 20 болса, әрбір 2 сағат сайын қайталап отыру қажет. Ал жоғары температурада күн көзінде ұзақ жүріп қалсаңыз, мынадай қарапайым ережелерді есте сақтаңыз. Мүмкіндігінше жабық киінуге тырысыңыз. Бірақ киімнің матасы табиғи әрі ауаны жақсы өткізетін болғаны дұрыс. Күн көзі қатты қыздырып жатса, көлеңкеңізге қараңыз. Егер ол қысқа болса, жабық жерге асығу керек. Ал ұзын екенін байқасаңыз, теріңізге аса қауіп жоқ деген сөз. Бірақ көздің қарашығын ультрасәуледен қорғап, көзілдірік киген дұрыс. Жоғары температурадан басыңыз айналып жатса, суық суы бар бөтелкені дереу желкеңізге қойыңыз. Бойыңыздағы ыстықты лезде басады. Бет терісі мен шашты күннен қорғау үшін арнайы спрей қолданған жөн. Ол да өзінің айтарлықтай көмегін тигізеді. Ультракүлгін сәуледен барынша қорғаны үшін SPF кремдерді аямаған дұрыс. Күннің кері әсері ертеңгі күні ауруға душар етпесін. Бәрі өз қолыңызда. Дегенмен де бірер күнде еліміздің оңтүстігіндегі аптап ыстық сәл төмендеп жауын жауады. Бірақ алғашқы 10 күндіктен кейін ауа температурасы біртіндеп қайтадан жоғарылай бастайды дейді синоптиктер. Күндіз термометр көрсеткіші 30-38 градусқа дейін құбылады. Синоптиктердің болжауынша шілде айында ауа райы жиі өзгереді. Айдың басы солтүстік аймақтарда дауылды жел соғып, жаңбыр жауады. Кей жерлерде нөсер, бұршақ жаууы мүмкін. Ал қазгидромет мамандары шілденің 4-нен кейін кей жерлерде температура 35-40 градусқа дейін көтерілетінін айтады. Жалпы алғанда шілде айы әдеттегідей ыстық болады, сондықтан қымбатты көрермен қамданып дайын жүріңіздер. Жаңағына бейнематериалда берілген кеңестер кәделеріңізге жарап қалар. Енді ауа райы туралы мәліметті білдік, күндеріңіз көңілді өтсін. Ең бастысы, енді мына бір қызықты дерекпен бөлісе отырайық. Күннің тартылыс күші жерге қарағанда 28 есе көп. Мысалы, жерде тұрғанда 50 килограмм болатын адамның салмағы күн ғаламшарында 1400 келі тарта деген. Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, егер күннің үлкендігін футбол добындай деп алатын болсақ, Юпитердің көлемі гольф добындай, ал олармен салыстырғанда жер шарының үлкендігі не бәрі бұршақ сияқты ғана болады. Енді күн тұтылды деп жатамыз ғой біз. Егер күн толық тұтылса, ол процесс ары кетсе 7 минут 40 секунд уақытқа созылады екен. Күн көзі бактериялар мен зиянкестерді жояды, ультрафиолет терінің иммунитетін күшейтіп, зат алмасу процесін үдетеді. Сондай-ақ күн сәулесі бақыт гормон бөледі. Шуақты күн астында серуендеп, әр күннен бақыт табуға тырысыңыз дейді психолог мамандар. Бүгінгі күндеріңіз тек жағымды жаңалықтарға толы болсын. Біз хабарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Енді қазір аздаған минуттардан кейін бізде жарнама. Одан кейін жарнамадан кейін сіздер бүгінгі таңда тойларда тойбастарды жөнімен айтып, негізгі жоралғысы сақтап жүрміз бе деген сұраққа жауап таба алатын боламыз. Тойың тойға оласын, салған әнін қырасын, сәнін берсін Сәкеннің, Даниярдың. Осы Гүлнұр Оразымбет, оның бірдеңе таң атпай, бірдеңе шығарып тұр. Таң атпай тойды сағынып жүрген сияқтысың ғой. Әлде кеше тойдан келдіңіз ба? Тойға барып келдім. Жөндеп киіп алайын. Қарағандыға тойға барып. Тойбастардан Таңшолпанның қыздары мен жігіттеріне деп. Мынау шай. Мынау спиннер. Неге осылай тақиямен жүргізбеске? Неге шапан киіп осылай жүргізбеске? Біздің табақтан саған шапан мен тақия. Керемет. Әркім өзіне керегін тапқан сияқты. Той демес, тойбастарды мен қаттырақ сағынған сияқтым. Себебі бір табақты толтырып тойбастар алып келдім. Тойбастар әлде далаға тастар ма? Өткенде бір үлкен кісі тойбастардан келген затты қоқысқа салатындар туралы айтып қалды. Осылай алып келген затты қоқысқа лақтырып жібереді екен. Ирина, рахмет, не деген құрмет мынау.
Қандай әдемі? Иә, шынымен де тойбастар табағына қазір біз не салып жүрміз? Мысалы, мен алып келген табақтың ішінде тақиялар көп. Енді омбыра таптым. Киіз үй. Ондай ойыншықтар балаларға арналған. Негізі иә, тойбастар дәстүр, тойбастар ырым. Десек те, тойбастар айтудың тәртібі ұмытылып бара жатқан сияқты. Мынаны мен операторға таратып берсем бола ма? Сөйтіңіз. Өзгеріске ұшыраған сияқты. Бір тойда тойбастарда басында берсе, келесі тойда аяғында айтқызып жатыр. Қайсысы дұрыс негізі? Енді қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс екенін бірақ мен білмеймін. Ертеден жеткен тойбастар дәстүрін тоздырдық па, әлде төрге оздырдық па? Енді Гүлнұр мінекей оператор жігіттерге тақия таратқанша, енді біз дәл қазір осы тойбастардың қызығына кенеліп кеткен сияқтымыз. Енді біздің тілшіміз Серік Жұмабек осы сауалды ұлттық дәстүрді зерттеп жүрген этнограф ғалымдарға қойып көрген еді. Кезекті берейік. Ал біз тойбастарды ары қарай тамашалайық. Кәмпиттен жейікші ана шай ішуге. Оу, тойбастар. Халқым көрсін, жұртым жесін деп дастархан жаятын қазақ той десе, ашылып шашылып қалуға құмар. Бар жиған тергенін бір күндік тойға шаша салудан ерінбейді. Бәр емес әрине, көрпесіне қарай көсілетіндер де бар. Хош, бүгінгі тақырып той бизнесте біреуге шығын, біреуге табыс көзі болған тойбастар туралы болмақ. Алдымен тойбастардың арғы тегінің үліп көрелік. Ғалымдар оның мазмұн мақсаты, игі тілек, бата, ақыл кеңес айту деп бағамдай. Яғни ақынның, не жыршының қарым қабілетіне қарай жаттанды түрде, немесе суырып салып айтылатын өлең болған. Тойбастарды бұрынғы заманда сол жаршы қабырлап өзің туысына, аталасына, немесе ұрласына, ебалмаса қолар жағына, нағашылар жағына береді. Соның үшінде атақты ауызы дуалы сөзгі себер, бұрынғының жолын білетін кісілерге береді. Кейін бірте-бірте тойбастар жеке адамдың тойымын қызық емес, бүкіл отырған топты қызық болған. Содан кейін бар топ-топ-топ бар отырып. Ол топ-топ кейде айтысып кереді. Сонда кәдімгі бағалайды. Сіз жақсы оған сүйсиет бат беріледі. Дәстүрдің озығы мен тозығы бар. Заманға сай түрленген тойбастарда тарату мен оған салынатын бұйымдардың да сан түрлі екені белгілі. Есептеп көрелік. Базарда тойбастар салынатын қорапшалардың көлемі мен безендірілуіне қарай 200 теңгеден 2000 теңгеге дейін барады. 100 қонақ шақырсаңыз, тойбастардың өзіне орт есеппен бақандай 100 мың теңге жұмсайсыз. Осы тойбастар басқа тойлардың бастауы болсын. Айтқаның келсін. Тегін келген аттың тісіне қарама дейтін қонаққа бұл біліне қоймас. Десе де, тойбастардан алған дүниесі қажетке жарамай, қоқысқа лақтырылатын жағдайлар да жоқ емес. Жеке кәсіпкер Құрманғазы Қабдолдаулы осы жағын ретке келтірсе, тойбастар шығын деп саналмас еді. Бүгінде адамдар тойда тойбастарға жаңағы Қытайдан келінген бір күннен кейін, бір-екі күн қолданылғаннан кейін жаңағы іске жарамай қалатын немесе іске жарағаннан шығып қалатындай сапасыз дүниелерді, арзан қол дүниелерді пайдаланып жүргеннен кейін бізде оған бірінші натуральный болсын, екінші жаңағы өзіміздің Қазақстанда жасалған дүние болсын, шетелден әкелінген емес. Үшінші халыққа да қолданысқа жарайтын дүние болсын деп осындай заттар жасап бастадық. Бағасы енді 300 теңгеден 5000 теңге аралығында тапсырыс берген заттарының үлкенді кішілісіне санының аз көптігіне байланысты өзгерді. Бағыздан бүгінге жеткен дәстүрді сипаты өзгерді екен деп сырып тастай алмасымыз анық. Десе де тойдағы бәсекелестік басылмай, тойбастардың да қадыры қашар анық. Қысқасы басқадан асам деп үндінің шайын інгеннің сүтімен ішу міндетті емес екенін ескеру керек. Иә, халқымыздың көптеген дәстүрлері тойға байланысты екені сөзсіз. Ұмытылып бара жатқан түрлері де бар. Соның бірі мысалы күйеу аяқ ғұрпы. Жігіт қалыңдығын алғаннан кейін әдеп бойынша енесін қошеметпен өз үйіне апарып салады.
Аты несі күйеу баласына ірі мал атайды. Мұны күйеу аяқ деп айтады. Күйеу аяқ. Тағы бір дәстүр туралы айтқым келіп отыр. Түйе мұрындық. Ұзатылып жатқан келіншек көршінің жолына отырған ауылдың адамдары, жастары, әйелдері керуен атының ноқтасынан не түйесінің бұйдасынан ұстап тұрып сұрайтын кәдесі. Қызанасы оларға кәдесін жасайды. Кәде алғандар риза болып, бақыт тілеп батасын беріп, жол болсын деп тілек айтады. Қапқа салар дегенде дәстүр бар, қапқа салар аты. Қалыңдығын алуға келген күйеу барлық жол жоралғысымен, яғни құдалық кәдесімен үлкендерге арналған сый сияпатымен той малымен келеді. Той басталды, қыз өз үйінен аттанар алдында оның әкесі барлық құдаға кит кигізеді. Күйеу баласына да сыйлық береді, бірақ ол кит емес, қапқа салар деп аталады екен. Иә, ол сыйлық бағалы киім, қымбат ер тоқым, жігіт шарақтар немесе мал болуда мүмкін. Әрине, бұл қайын атаның дәулеті мен мырзалығына, абырой беделіне сай жасалатын жолды дәстүр. Біле жүргеніміз артық болмас. Ал енді тамаша бір бейне баянға кезекті берсек, көңіліміз бір көтеріп қалады деген ойдамыз. Кезек берейік. Ұшқан ақ құлам, барасың ұрсың.
Эфирде таң шолпан, біз бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Табысы күнкөріс деңгейінен төмен азаматтарға кредит беруге тыйым салынады. Бұл туралы кеше үкімет отырысында ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев айтты. Бұдан бөлек Досаев төлеу мерзімі 90 күннен асып кеткен несиелердің үстінен қосылатын айыппұл тоқтатылатынын айтты. Оның пайымдауынша, бұл шара адамдарды қарызға батырудан қорғау үшін қолға алынбақ. Мұндай тәртіпке несие беретін банктер, ломбардтар, микрокредиттік ұйымдар сияқты барлық мекемелер бағынады. Осы мәселені реттейтін құжат қазір президенттің қарауында тұр. Енді келесі жаңалық, көп балалы отбасылардың балаларына берілетін 5000 грант конкурсы тамыздың 5 мен 10 аралығында өтеді. Кеше үкімет отырысында білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов осылай деп мәлімдеді. Көп балалы отбасы балаларына берілетін 5000 грант қаражаты жергілікті әкімдіктерге беріледі. Олар өздеріне қажетті нақты мамандықтар тізбесін анықтап, конкурстық комиссия арқылы грант береді, деді министр. Ал конкурсқа қатысатын талапкер ұбытының шекті балын жинаған болуы керек. Әкімдіктер гранттарды ұбыты балына және грант санына қарай тағайындайды. Грант иелеріне әдеттегідей шәкіртақы тағайындалып, демалыс кезінде жылына 2 рет жол өтемақысы өтеледі. Әлеуметке қатысы бар бұл жаңалықты алдағы уақытта тарқатып, арнайы бейне материал жасап, өздеріңізге көрсетеміз. Ал енді құрметті көрермен, дәл қазір бізде жарнама уақыты, одан кейін адам неге ұйықтап жатып, тісін шықырлатады деген сауалға жауап іздейміз. Алыстап кетпеңіздер, әсіресе тісін шықырлататын азаматтарға бұл ақпарат өте бір пайдалы болады деген ойдамыз. Нұрсұлтан уақыты таңғы сағат 7:30. Ал енді тұр-тұрдан хабар келсе, ұйқыда маза кетеді дейді ғой енді. Ұйқысырап жатқан көрермендеріміз болса, тұрыңыздар дейміз. Адам өмірінің 1/3 ол ұйқымен өтеді. Яғни 60 жастың 20 жылы, ал 75 жастың 25 жылы ұйқымен кетеді. Ұйқының адам өмірінде маңызы өте жоғары екені осыдан-ақ көрінеді. Алайда көбіміз ұйқының бұзылмауы үшін не істеу керек екенін ескере бермейміз. Негізінен ұйқыға ертерек жатуға дағдыланған жөн айтамыз, бірақ өзіміз оны жасамаймыз ғой. Ағзаны бір мезгілде ұйықтауға үйрету денсаулыққа өте пайдалы. Сондықтан ұйықтар алдында телефонға үңілмеңіз, теледидар көрмеңіз, өйткені кейбір тосын жағымсыз жаңалықтар адам миын әртүрлі мәселелерге толтырып, мазасын алады, ойға батырады. Нәтижесінде ұйқы қашады. Және де жатын бөлме, яғни ұйықтайтын жер қараңғы әрі тыныш болу керек. Сырттан ішке еш қашан дыбысты естілмеу өте маңызды. Егер мен таңертең сағат осыншада тұрамын деп, іште бірнеше рет қайталап сол туралы ойласаңыз, ол уақыт мида сақталып қалады да, ояну оңай болады деп айтып жатады ғалымдар. Бірақ маған ол әсер етпейтін сияқты. Енді қараңғы бөлме әрине әрі тыныштықты кез келген адам қалайды. Әдетте ұйықтап жатқанда сөйлеу, яғни ұйқысырау, мазасыздану, түрлі түс көрудің әсері күндіз әбден шаршағаннан болады. Ал ұйқыда жатып тісті қайрауға, яғни шықырлатуға не себеп? Тіс қайрау әдет пе, әлде ауру ма? Тілшіміз Әлімбектің бейнесюжетінен көрсек. Демежан Жұмағалиев ұйқы кезінде тіс қайрайтынын жақында білді. Ұйқы уақытында ол жайсыздықты сезінбейді, алайда оянғаннан кейін ғана ауыртпалықты сезеді. Ұйқыдан тұрғанда менің жағым ауырады, басым ауырады, бірақ оның қалай емдеу керек екенін білмеймін. Дерттің таңдауына психологиялық тұрғыда стресс, неврология бойынша жүйке жүйесі зақымданғанда және стоматология бойынша тіс салу немесе брекетті дұрыс қондырмаған жағдайлар әсер етеді. Негізгі себеп орталық жүйке жүйесіне оттегінің жетіспеуі. Бруксизмда өзінің клиникалық белгілері болады. Адам ұйқыдан оянған кезінде таңертеңгі бас ауруы байқалады, мигрень дейді. Ол тұрақты болады, ұйқысының қанбауы және де күндіз уақытта адамның жаңа ұйқышылдығы дейді, депрессия, апатия, онымен қатар жаңағы мойын жақ ауруы, құлақтарының жаңағы шумдардың пайда болуы осы шағымданатын науқастардың көбі. Аурудың алдын алу үшін жатар алдында 40 қабат алма мен сәбіз жеген дұрыс. Осы үш көкөністің бұлшық еттердің белсенді қызметін тоқтататын әсері бар.
ал кофе өнімдері керісінше бруксизмді қоздырады. Сондықтан тіс қайрайтын жандар кофеден бас тартқан абзал. Сондай ақ тістердің эмалін сақтау үшін тіске кигізілетін стоматологиялық капаны ұйықтар алдында киіп жату керек. Басты зерттеу полисомнография дейді, электроэнцефалография деген жаңа зерттеулер қолданылады. Бұл полисомнография дегеніміз науқастың жаңағындай ұйықтау кезіндегі бұзылыстарын зерттейді. Оны ұйқысы қандай бөлімде бұзылады, қай уақытқа дейін адам қанша уақыт ұйықтай алады, және де сол уақытта адамның жаңағы жүрек дейді, демалу, одан кеуде қостарының жаңағындай көрсеткіштері сол жерде тіркеледі. Сол бойынша жаңағы маман қорытынды береді соңына қарай. Психолог жағынан келетін болсақ, психолог өзінің жанағында бұл тіс қайрауға қандай факторлар әсер етеді. Соны өзінің себептерін жою үшін әртүрлі тренингтер өткізеді. Аутотренинг деп аталады. Медицинаның үш саласы арқылы ем жүргізілетіндіктен тіс қайраудан құтылу ұзақ уақыт алады. Осы айтқан неврология, психология және стоматологиялық тұрғыдан емделмесе, соңғы саты гипнозбен емдеу, яғни гипотерапия. Біздің кейіпкеріміз Демежан бруксизммен күресетін болды. Емді кешенді тексерістен бастамақ. Демежан, осы дерттен айығып кететініне біз сенімдіміз. Жалпы статистика дерегіне жүгінсек, елімізде тұрғындардың 3% тісін шықырлату дертімен ауырады екен. Әсіресе балалар арасында жиі кездеседі. Сондықтан дер кезінде дәрігерге көрініп, себебін ерте анықтауға тырысыңыздар. Баршаңызға мықты денсаулық тілейміз, ал біздің келесі жаңалығымыз Ұлыбританиядан келіп отыр. Әлемді мейірім құтқарады деген сөздің жаны бар сияқты. Сирек кездесетін онкологиялық ауруға шалдыққан 5 жасар балаға донор қажет болған. Бұл хабарды естіген 5000 адам аурухана алдында кезекке тұрып, бәрде көмегін беруге дайын екенін көрсетті. Бізде өз тарапымыздан балақайға тез сауығып кетуін тілейміз. Әлемнің өзге де жаңалықтарымен дәл қазір танысамыз. Пекинде әлемдегі ең үлкен әуежайдың құрылысы аяқталды. Ауданы 1 миллион шаршы метрден асатын ерекше жобаға қытайлықтар Дасин деген атау берген. Құрылыс жұмысына шамамен 60 миллиард ақш доллары жұмсалған. Жаңа әуежай нысаны мифтік Феникс құсын ұқсайды. Қытай астанасының орталығынан 46 шақырым жерде орналасқан әуежай 30 қыркүйекте жұмысқа кіріседі. Ұшқышсыз ұшақ бүйректі тасымалдады. Америкалық Мэриленд университетінің мамандары шамамен 5 шақырым қашықтыққа адам ағзасын тасымалдау үшін дронды қолданды. Нәтижесінде 8 жыл бойы бүйрек күткен 44 жастағы науқасқа трансплантация жасалды. Ғалымдардың айтуынша, ұшу кезінде донорлық бүйрекке еш зақым келмеген. Олар ағзаның температурасын және ұшу биіктігі мен бағытын көрсететін арнайы контейнер жасап шыққан. 3D принтері басып шығарған костюммен енді әуеде қалықтауға болады. Британдық Лафборо университетінің студенті Сэм Роджерс ұшуға арналған жаңа костюмді көрсетті. Киімнің әуеде қалықтау жылдамдығы сағатына 80 шақырым. Әуеге көтерілгенде өзімді Марвелдағы қаһармандай сезінем. Керемет адреналин. Бұл шынымен технологияға деген қызығушылықты арттыруға көмектеседі. Қазір қандай мына челлендж сәнге айналып үлгерді деп ойлайсыңдар? Бөтелкенің қақпағын аяқпен теуіп ашу. Дәл таптың. Battle Cap Challenge. Яғни бұл челлендж флешмоб танымал болып келеді соңғы уақыттары. Қазақстандық таэквондошы Фараби Дәулетшин бөтелкенің қақпағын секіріп теуіп ашты. Фараби видеосын көрген акроним брендінің негізін қалаушы дизайнер Эрлсон Хью осы флешмобты қайталап, қызықты ету үшін видеосын баяулатып түсірген. Эрлсон Хьюдің шақыртуын UFC жұлдызы Макс Хэллоуэй қабыл алып, неке ол да видеоны 2 күнде 2 миллион адам қарайтында етіп салған екен. Осыдан кейін Battle Cap Challenge бүкіл әлемді жаулап алды, танымал болып, әлем жұлдыздары мен әлеуметтік желі қолданушыларының ермегіне айналып кетті.
Иә, бұдан кейін челленджі британиялық актер, Голливуд жұлдызы, әлгінде өздеріңіз көрдіңіздер, Джейсон Стэтхэм әдемі қайталады. Енді видеодан өздеріңізде көріп отырсыздар. Иә, Джейсон Стэтхэм желіге әуесқой видеоны жүктеді. Өздеріңізде дәл қазір көріп отырсыздар. Баяулатып, камераға жүктеген соң мыңдаған, миллиондаған қаралым жинап, пікір жазылды. Осындай трюкті ойлап табудың өзі бір қызық қой негізі, иә? Қазақстаннан бастау алған трюк бүкіл әлемді осылай шарлап, жаулап алады деп кім ойлаған? Иә, шынымен де керемет жұмыс деп айтуға болады. Джейсон қақпақты сен үшін ашамын енді. Флойд Мейвезерді шақырамын, аралаш жекпе-жек жұлдызы Конор Макгрегор осылай деп жатыр мінекей. Қараңыздаршы. Көріп алайық видеоны, тағы да бір тамашалайық. Енді қазір Battle Cap Challenge хэштегі бойынша Instagram желісінде 6000-нан аса видео жарияланды үлгерді. Оның ішінде қазақстандық спортшылар мен Қатардағы азаматтар да бар. Данияр, сізде осындай видеоны жүктеуге қалай қарайсыз? Көрейік, міндетті түрде. Ол менің қолымнан келетін дүние деп ойлаймын. Кеше ғана мен көрдім әлеуметтік желіден, жабылған қияр бар ғой, тұздалған. Соның банканың қақпағын ашқан бір әйел адамды көрдім, аяқпен теуіп. Аяқпен теуіп, қақпағын ашты. Ол енді ақырын ашық қойған шығар. Білмедім соны. Ол енді ерекше челлендж. Ерекше енді. Бұл челленджге өз басым қатталмайтын сияқты. Бірақ дегенмен оның барлығын үйде жасайтын болсаңыз, міндетті түрде қымбатты көрермен қауіпсіздік шараларының барлығына ерекше мән беруіңізді сұраймыз. Біз осыны қайталаңыз деп үндемейміз. Жалпы әлемде осындай челлендж бар екендігін айтқымыз келді. Ал енді хабарымызды басқа да ақпараттармен жалғастыра отырайық. Қазақстан халқы ассамблеясы халықтардың татулығы мен бірлігін айқындайтын әлемде жоқ теңдессіз ерекше институт. Жүзден аса ұлт өкілінің басын қосып, талай игі істердің орындалуына себепкер болып келеді. Сол ұлт өкілдерінің ішінде қарақалпақтар да бар. Саны аз болса да ассамблеяның бағытын ұстанып, татулық пен бірліктің дамуына өзіндік үлестерін қосып келеді дейді қарақалпақ бірлестігінің басшысы Таразбеке Салиева. Қарақалпақ 14 руға бөлінеді. Қытай, Қыпшақ, Кенес, Маңғыт, Жаңғыр, Қоңырат. Мынау екі үлкен руға бөлінеді. Қыпшақ, Қоңырат деген. Саз білем, саз білем. Алияр Досынзарып деген кісі, мен өте мақтаныш етемін сондай ауылда туылғаныма. Қарақалпақстанды 24-ші жылы Қарақалпақ етіп, автоном республика етіп бөліп алған Москвада соны ең бірінші біздің сауатлы кісілеріміздің бірі болған. Сол Москвада айтысып, сол Калининің алдында Сакен Сейфуллин сонда бізге өте көмек жәрдем берген, переводчик болған, енді ділмаш болып, солай Қарақалпақстан автоном республика етіп алған кісі. Біз 2000 жылы көшіп келдік, жаңа қала болып жатыр. Сол уақытта Астана енді ашылып, жұмыспенен келдік. Қарап отырсам, ешкім Қарақалпақ деген ұлт бар деп еш уақытта естіген жоқпын. Сосын айттым, осы Қарақалпақ деген мәдени орталығын өзім ашайын деп соны ашып кейін өздеріміз. Енді соны жұмысын жүргізіп жатырмыз. Мына мойны ашық болады қыздардың киімінде. Келіншектердің киімі әмеуақыт мойын жағып болады. Келіншектердің киімінде, келіншектің киімінде енді мына киімнің саусақтың ұшынан былай қарап 20 сантиметрдей және жең ұзын болады. Бізде қол алысып сәлемдесеміз. Сосын бірақ ер адамларын мен сәлемдескенде былай жеңін түсіріп сәлемдеседі. Менің үстімдегі тойға кетуін киім, келіншек болып түскен уақытта кетуін киім. Бұл сәукеле, мынау кимешек. Қазақстан бойынша қарақалпақтардың саны енді мен өзім статуправлениеге хат жазған. Маған бірақ 11 мың
262 адам деп берген өткен жыл. Рахмет, Қазақстанда сондай өзлеріңіздің мәдени орталығыңызды ашын, барлық дәстүрлеріңізді жаңылатын, бұл өзі рухани жаңғыру деген өте жақсы нәрсе. Өздеріміздің рухымыз, өздеріміздің тикарымыз, тағдырымызды, ата-бабаларымыздан қалған мирасларды жаңарту. Иә, Тазабеке Салиева ханымның ісі көкке өрлесін деген тілекпен біз хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Келесі ақпарат мынадай. Қазіргі таңда Нұр-Сұлтан қаласының тұрғындары Жайхун этномәдени бірлестігінің қарамағындағы 60-ға жуық қарақалпақ халқының өкілі бар екендігін жақсы біледі. Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері болып, олар өздерінің мәдениетін насихаттаумен қатар ұлттар арасындағы достықты дамытумен айналысады. Иә, қымбатты көрермен, дәл қазір біз шағын ғана жарнамаға үзілеміз, ал одан кейін мен тікелей қосылымда шығамын. Енді бүгінгі таңда қар барысы құрып кетудің алдында тұр. Бүгін елордада тұңғыш рет қар барысын сақтап қалуға арналған халықаралық конференция өтеді. Неке 12 мемлекеттің ғалымдары қатысатын осы шарадан біз Таңшолпан тікелей қосылып хабар тарататын боламыз. Ендеше мен қазір сол жерге барайын және өте қызықты ақпараттармен міндетті түрде бөлісемін. Жақсы, іске сәт. Жарнамаға кезекті берейік ендеше. Қайырлы таң, қымбатты көрермендер, біз өздеріңізге арналған пайдалы ақпаратты әрі қарай жалғастырайық. Неке біздің қолымызда мына кубик тұр қазір, кубик Рубик. Логика мен ойлау қабілетін жақсартып, қолдың моторикасын дамытатын Рубик кубигі ең алғашында математика ғылымы үшін жасалған. 1974 жылы архитектурадан сабақ беретін Эрно Рубик атты мұғалім өз оқушыларына геометриялық формалардың сырын түсіндіру үшін осы құралды ойлап табады. А! Шинады? Ол бірақ көпшіліктің көңілінен шығып, на кубик-рубик туралы айтып отырмыз, сатылымы жағынан алға түсет. Тіпті Америкада 1982 жылға дейін 100 миллион рубик кубигі өз иесін тапқан екен. Ал бүгінгі күнде бұл ойыншықтың әлем бойынша 500 миллионнан астамы сатылған. Және де өздеріңіз көріп тұрғандай, классикалық түрінен бөлек, басқа да формаларға ие болды. Ал 1982 жылы Венгрияда алғаш рет Рубик кубигін уақытпен жинайтындардың арасында ресми чемпионат өтті. Оған әлемнің әр бұрышынан 19 қатысушы қатысқан. Ал қазіргі күні бұл құралды жинауға алдына жан салмайтын мықтылар көп. Әзірге рекордтық көрсеткіш 4 секундқа жетпейді, 3:47. Бұл нәтижені 2018 жылы Қытайда өткен чемпионатта қытайлық Ду Юйшейн есінде азамат көрсеткен. Әлемге әйгілі бұл ойыншықтың механизмі қандай, оны қалай тез құрастыруға болады, әрине арнайы формулалар бар, ол туралы келесі бейнематериалда көрейік. Стандартты Рубик кубигі 3:3 өлшеммен арнайы механизм бойынша құрастырылады. Оның барлық бұрышы ортақ бір тетікке бекітіледі. Десе де түстер үйлесімі шар тарапқа шашырағанда қайта қалпына келтіру оңайға соқпайды. Мысалы, өткен ғасырда психологтар Рубик кубигімен арнайы тәжірибе өткізген. Ереже бойынша келушілер оны қысқа уақытта дұрыс жинау керек. Әбден қиналған олар тіпті кубикті сындыруға дейін барады. Осылайша психологтар бұл құрал көңілгеге теріс әсер етіп, депрессияға бейімділікті арттырады деп тапқан. Бірақ онымен Рубик кубигінің қолданылу аясы азаймады. Шаң басып ретро ойыншықтар тізімінде де қалмады. Керісінше, оған әлі күнге дейін қызығушылар саны артып келеді. Тіпті қоғамда оған қатысты спид-кубер ұғымы пайда болды. Небары бірнеше секундта Рубик кубигін ережеге сай жинай алатындар спид-кубер деген атақ алады. Олар қызығушыларға арнайы алгоритмде жасап шыққан. Оның 120-дан астамы әдісі бар. Ең оңайына тоқталайық. Алдымен теория жүзінде оның құрастырылу механизмін үйреніп алу керек. Мысалы, оның негізгі тетігінде орналасқан 6 кубик орындарынан жылжымайды. Бұл маңызды элемент. Одан бөлек кубиктің 3 түстен тұратын 8 бұрышы бар. Олардың көрінісі міне мынадай. Тағы да 2 түстен тұратын 12 дана ортаңғы кубиктер болады. Ортаңғы форма мен бұрыштар бір-біріне ұқсас келеді. Сондықтан шатастырып алмауға тырысыңыз. Ал жалпы Рубик кубигінің 6 түсі бар. Көпшілік оны сол түстерге орай қозғауға тырысады. Бірақ мұнда маңыздысы түс емес, қабат.
Бұл құралда үш қабат бар. Алдымен бір жағына бірдей түстегі крес жасаңыз. Сосын оның айналасын сол түстегі кубиктермен толтырыңыз. Сонда екінші бетте басқа крес пайда болады. Оны да сәйкес түспен үйлестіру қажет. Үшінші беттегі кресті де дәл осы алгоритм бойынша реттеңіз. Сосын бұрыштарын толықтырсаңыз жеткілікті. Бұл әрине стандартты құралға арналған ереже. Егер толық меңгеріп шықсаңыз, сіз де спидкубер атанарсыз бәлкім. Бүгінгі күні әлемде оның ондаған түрі бар. Көлемі де сан қилы. Демек, логиканы дамытуға арналған бұл құралға сұраныс әлі де өседі. Ай, осы сюжеттен қарасам, бәрі оңай сияқты. Оңай сияқты. Шынмен де бұл оңай емес. Оған кәдімгідей адамның барлық логикасын басты миды қосу керек. Әлемдегі ең үлкен Рубик кубигі Ақыштың Теннесси штатында. Оның биіктігі 3 метр болса, салмағы 500 келі. Ал мен ең кішкентай туралы айтайын. Ол ойыншықтың ең кішкентайын ресейлік программист Евгений Григорьев жасаған екен. Оның көлемі не бары 10 миллиметр. Деседе оның стандартты кубиктерге шайырмашылығы жоқ. Кішкентай болса да оңай шашылып жинауға болады. Өздеріңізде жаңа көрдіңіздер. Кішкентай. Өте кішкентай Ирина сияқты. Бұл құралдың ең қымбаты 1,5 миллион доллар. Ол 1995 жылы құрастырылған. Толықтай 22,5 карат аметист, 34 карат лағыл, 34 карат зүбәржат және 18 карат алтыннан жасалған. Ирина. Енді сол кубик керек маған. Рас, менде адамның ойлап таппайтыны жоқ. Әсемдікті де кубик Рубикке салған екен. Бәрі сонда лағыл тастардан құралып тұр ғой. Керек па сізге сондай? Керек. Сондай деп елестеттіңіз сізге сыйлық. Рахмет. Рахмет. Армандар орындалады. Құрметті көрермен, өздеріңізге өзге де жақсы жаңалықтарды жеткізе отырайық. Елорда күніне орай Қазақ хандығы алтын тақ фильмі тұңғыш рет телеэкранға шығады. Қазақстан ұлттық телеарнасы тарихи туындыны көрермендеріне 6 шілде күні сағат 17:10 тарту еткелі отыр. Сондай-ақ дәл осы Қазақ хандығы алтын тақ фильмінде басты рөлді сомдаған актерлар жұма 5 шілде күні Таңшолпанның студиясына қонаққа келеді, өткізіп алмаңыздар. Қазақ хандығы алтын тақ фильмінің желісі Қазақ хандығы алмас қылыш туындысының жалғасы ретінде Керей мен Жәнібек хандардың Әбілқайыр Шайбани ұрпақтарымен арасындағы талас тартыс төңірегінде өрбиді. Айта кетейік, туындының Ілияс Есенберлиннің бүкіл әлемге мәшһүр трилогиясы көшпенділердің негізінде түсірілгені де белгілі. Негізі Ілияс Есенберлиннің шығармаларынсыз қазіргі қазақ кино саласындағы тарихи оқиғаларды елестету мүмкін емес. Жазушының 15 жыл бойы ізденіс үстінде жүріп жазған теңдессіз трилогиясы әлі талай фильмге арқау болатын сияқты. Дұрыс айтасыз, Ілияс Есенберлин рекордшы жазушы. Оның көшпенділері қазақ әдебиетінің тарихындағы ең көп тиражбен шыққан туынды ретінде бүкіл әлемге танымал. Әр жылда 50 рет қайталап басылып, бүкіл әлемге 3 миллион тиражбен тараған туындының кереметтілігін осы сандардың өзі дәлелдеп тұрған сияқты. Және мұның бәрін батыр жазушы Ленинград шайқасынан келген соң жазып бастаған. Айта кету керек, прозалық шығарма біздің әдебиетіміздің тарихында жапон тіліне аударылған жалғыз туынды. Одан бөлек әлемнің 30-дан астам тілінде оқырманның қолына жетіп жатыр емес пе? Бұл Ілияс Есенберлиннің бүгінгі ұрпақтарының да бойына ерекше мақтаныш сезімін ұялататын жетістік. Қазақ елінің үлкен жетістіктерінің бірі. Ұрпақтары демекші, біздің тілшіміз Назерке Бұрхан заңғар жазушының немересін тауып, сұхбат құрып келіпті. Қайда, не істеп жүр екен? Бірге білейік. Қазақ хандығы кино туындысы жазушының немересі Мағжан Есенберлинге де ұнапты. Қазақ хандығы өте ұнады бәрімізге. Қуанып отырмыз артынан. Осы Қазақ хандығы бүкіл әлемге таралса деп, барлық жерде көрсетілсе деп сондай ойдамыз. Мағжан Ілияс Есенберлиннің немересі ғана емес, атасының құшағына қысып, маңдайынан иіскеп кеткен перзенті. Мен 82 жылы туылдым. Атам 83 жылы, 6-шы 42 күн қайтыс болған соң. Бір жарым жасар болған мен кезде. Көрсе, мені көрген ең басы қуанам соң. Атам мені көрді деп.
Көшпенділерді алғаш рет 9-шы сыныбында қолын алған Мағжан ол кезде мазмұнын толыққанды түсіне қоймағанын жасырмайды. 15 рет қайталап оқығам сол кішкітапты. Қаһар деген роман, трилогия, көшпенділер трилогиясының бірінші кітабы шыққан, сол кезде айтатын бәрі бір қой малға ауыстыратынбыз деп бәрі оқып сонда ол кезде дефицит нәрсе ешкімде жоқ, ол әрең дегенде тауып алатын дейді. Тіпті шет елдерде де Мағжанды фамилиясынан танып құрмет көрсететіндер көп көрінеді. Бір француз ғалым сонда менің фамилиям естіп қойып сол Есенберлин деп ағылшынша айтып сұрайды, grandfather is Намат. Намат дегенде көшпенділер ағылшынша, соны басқа елдің адамы, басқа елде соны мен танып, соны мен атамды танып қуанып, ол менің суретке түсіп сол кезде. Мағжан Есенберлин атасы сияқты қолына қалам ала қойған жоқ десе де, орта жастан кейін шимай шатпаққа бет бұруым әбден мүмкін дейді. Қазір ол кәсіпкер. Мына менің жұмыс орным. Осы жерде біз жұмыс істейміз. Қаладағы ең бірінші осы дробильный цех дейді, соны ашып отырмыз Иранмен бірге қосылып. Кәсіп жүргізу оңай емес. Қызметте қиындық шыға қалса, атамның ерлігін еске алам. Батырлығын қайталамасам да, ұқсап бағуға тырысам дейді. Атам қорықпай, халық жауының қызын алған, үйленген. Қорықпай. Ол бізде өзіңіз ЦК КПСС-те үлкен жұмыста председатель. Қорықпай сонда қайнапасын алып келді, оның балдарын алып келді. Қайнапасы Алжирде жағына, Хакмолинский лагерь, Жон Изменников родины, сояқта болды. Есенберлиннің жалғыз ұлынан тараған ұрпақтың ата ерлігін ұмытпайтыны да ұлықтауға тұрарлық жағдай. Осы уақытқа дейін баспадан шығарылған кітаптар мен түсірілген фильмдерден ұсынылған қаламақының ешқайсысын алмай, керісінше, әркез қолдау білдіруге тырысатынын да айтып қалды. Халықтық қазақ еліміздікі, атамыздікі. Халық үшін жазған өмір. Бір тірлікті істесем, сол жақсы болмаса, аяғына шейін бітірмесем, сол менің қорқынышым болатын әрқашан. Атам туралы бір деректі бір кино түсірім деп жүрген өзі. Ойым бұрыннан бері бар, сол өзінің шәкірттерін бәрін бірге қосып дегендей. Бүкіл саналық ғұмырын тарих алдындағы, болашақ алдындағы қаламгерлік борышын өтеумен өткізген Есенберлинге қаламнан қымбат бір ғана байлық бар болса керек. Баяғыда атам айтқанда ең біріншісі бұл өмірде семья дейді, жанұя. Екіншісі сосын ары қарай басқа тірліктерін істей берсең болады дейді. Сол атамның айтқанындай сол ең бастысы ұлдарым аман болса, үлкен азамат болып, сол атам сияқты болса деп армандамын. Иә, үлкен Есенберлиннің отбасы құндылықтарын бірінші орынға қойғанының арқасы шығар. Кіші Есенберлиндердің атасын пір тұтатына. Ірі елдің тарихын жазған қаламгер шағын мемлекеттің де іргесін дұрыс қалаған сынды. Иә, Ілияс, Есенберлин расында да ұлы тұлға, ал көшпенділер мәңгілік шығарма. Немересі атасы туралы кітап жазса, нұр үстіне нұр болар еді, Ирина. Иә, енді әлі де кеш емес. Ілияс атамыздың өзі 30-тан асқан шағында жазды ғой барлық ірі шығармаларын. Сондықтан бүгін ертең Мағжан мырзаның да музасы келе қалса, неге бір әдемі шығарманы күтпеске? Иә, дұрыс айтасың. Жазушының немересі Мағжанға табыс тілейміз. Құрметті көрермен, дәл қазір бізде шағын жарнама, одан кейін күннен қорғану туралы арнайы кеңестер айтамыз. Өткізіп алмаңыздар. Иә, дәрігер атаулының атасы саналатын әйгілі Гиппократ бір сөзінде барлық аурудың емі күн дегенді айтып тұрасында да ультракүлгін сәуленің әсерінен теріміз қызарып, зат алмасу қан айналымы жақсарады. Күн көзінен Д дәрумені көбейіп, сүйек жетіледі. Тіс, тырнақ, шашқа қажетті кальций түзіледі. Ең бастысы күнге күйу арқылы терідегі түрлі аурудың алдын алуға болады екен. Дегенмен дәрігерлер күн астында көп жүруге болмайды деп ескереді. Барлығы өз мөлшерімен болған дұрыс. Әсіресе қазіргідей аптап ыстық кезде күннен қорғану керек, тіпті абайлау керек. Құрметті көрермен, біздің тілшіміз ыстықтан сақтану, күн көзінен қорғану туралы арнайы бейне үзік әзірлеген болатын. Бірге көріп алайық.
Жазды күні тәуліктің дерлік 20 сағатында бізге күн сәулесі түсіп тұрады. Ауа температурасы плюс 30-дан асқанда ешқашан күн астында бас киімсіз жүрмеңіз. Теріңіз киет. Ал тұрғындар күннен қалай қорғанып жүр? Шапка. Детский креммен. СПФ барларды қолданам. Олар жақты қолданам, иә. Күннен витамин алам. Күн сәулесіне қарсы кремдер болады, соларды жағам. Болды, осылай ғана. Менің ойымша жазды күні қарайған дұрыс деп ойлаймын. Осылай мен қорғаймын. Өздеріңіз байқағандай, бірі күн көзіне қарайғанды құп көрсе, екіншісі арнайы құрал қолданамыз дейді. Ол құрамында ультракүлгін сәуледен қорғайтын элементі бар SPF крем әрине. Интернетті ақтарсаңыз да, косметолог көмегіне жүгінсеңіз де осындай құрал жайында айтылады. SPF 50+, 30+, 15+. Түрі көп, бірақ оның бәрін жаппай қолдануға болмайды дейді мамандар. Майлы тері, немесе құрғақ тері болады. Мамандарға барып, өзіңіздің теріңіздің немесінің құрамын біліңіз. Иә, тері күтімін сол арқылы ғана сатып алған жөн. Себебі, сіз егер де дұрыс емес қолданатын болсаңыз, сіздің теріңіздің құрамы одан ары бұзылады. Қолданатын арнайы құралдың құрамына назар аударып, мынадай заттардан аулақ болыңыз. Кислоттар. Әдетте оны бетті қорғату үшін пайдаланады. Бірақ жазда онан бойыңызды аулақ ұстаңыз. Өйткені ыстық температурада ол теріні күйдіреді. А дәрумені мен ретинол пальминат қартаюға қарсы таптырмас құрал. Дегенмен жоғары температурада қатерлі ісік тудырушы клеткаларды оятуы мүмкін. Құрамында минералды заттар көп, кремдерге көбірек көңіл бөлгеніңіз дұрыс. Өйткені олар тері астын зақымдамай, жақсы әсер береді. Ал оларды 2 сағат сайын жаңартып отыру керектігі қаншалықты рас? Егер де сіз, мысалы, сіз қалада жүретін болсаңыз, жұмыста жүретін болсаңыз, сіз әр сағат сайын оны қайталап отырудың қажеті жоқ. Себебі таңертең бір рет жағасыз, сол жетеді сізге. Өйткені ол SPF кремдердің құрамы өте майлы. Олар сіздің теріңізді қайта-қайта жаға беретін болсаңыз, олардың құрамын бұзады. Ал егер де сіз демалуда болсаңыз, ол кезде міндетті түрде қайта-қайта, мысалы SPF 30 болса, әрбір 3 сағат сайын, SPF 20 болса, әрбір 2 сағат сайын қайталап отыру қажет. Ал жоғары температурада күн көзінде ұзақ жүріп қалсаңыз, мынадай қарапайым ережелерді есте сақтаңыз. Мүмкіндігінше жабық киінуге тырысыңыз. Бірақ киімнің матасы табиғи әрі ауаны жақсы өткізетін болғаны дұрыс. Күн көзі қатты қыздырып жатса, көлеңкеңізге қараңыз. Егер ол қысқа болса, жабық жерге асығу керек. Ал ұзын екенін байқасаңыз, теріңізге аса қауіп жоқ деген сөз. Бірақ көздің қарашығын ультра сәуледен қорғап, көзілдірік киген дұрыс. Жоғары температурадан басыңыз айналып жатса, суық суы бар бөтелкені дереу желкеңізге қойыңыз. Бойыңыздағы ыстықты лезде басады. Бет терісі мен шашты күннен қорғау үшін арнайы спрей қолданған жөн. Ол да өзінің айтарлықтай көмегін тигізеді. Ультракүлгін сәуледен барынша қорғаны үшін SPF кремдерді аямаған дұрыс. Күннің кері әсері ертеңгі күні ауруға душар етпесін. Бәрі өз қолыңызда. Иә, біздің әріптесіміз Сымбат күннен қорғану жолдарын айтып өтті. Дегенмен де біз студиямызға маманды шақырып отырмыз. Арнайы осы күннен қорғану жолдарын айтып берсін деген тілекпен таныс болыңыздар, қымбат көрермендер. Нөмірі 2-ші балалар ауруханасының дәрігері Ардақ Сұлтанова. Ардақ, қайырлы таң. Қайырлы таң. Иә, бірнеше күннен бері мынау оңтүстікте тұратын бауырларымыз, ағайындарымыз хабарласып айтып жатыр, Астанада ауа райы қалай болып жатыр. Бізде күн өте ыстық, үстіміздегі киімдерімізді сулап, қайта киіп жатырмыз, бірақ тез құрғап қалып жатыр дейді. Енді осы ретте әсіресе сол ыстық өңірлердегі ағайынға қандай алғашқы көмек, яғни кеңес айтасыз? Кеңес болғанда айтылып кетті, және күндізгі уақытта ең әрине күндіз күн ыстық болып тұрғанда таңертеңгі не кешкі уақытта таза ауаға шыққанда сол уақытта шығу керек. Күннің ыстық кезінде шықпауға тырысу керек әрине. Әрине жұмыс бар, күнделікті өмір бар, сондықтан шыққан күнде де басты бас киіммен сақтап, ол мақтадан жасалған маталар. Және де денеге киетін киімнің өзде жаңа жеңіл ауа өткізетін матадан жасалған болу керек. Ең басты өз көлікпен шыққан адамдарға ұзақ болмаған дұрыс. Әрине айтып кететін болсақ, мынау көптеген қазір байқалып жатқан аналар
өзінің баласын көлікпен алып шығып жататын, бір ұйықтап жатқан баланы тез бір екі минутқа қалдырып кетсем ештеме болмас деп ойлайтын кездер де болады. Ондай жағдайларда еш мүмкіндік болса, және мүмкіндік болса, еш күйде қалдырмау керек баланы. Баланы алып кету керек, өйткені ол кішкене балдардың дене қызымы тез көтеріліп, дене қызымы тез көтеріліп, өміріне қауіп келтіру мүмкін. Сондықтан әрине сондай жағдайлардан сақтану керек. Ол жаңағы бас сақтау, көзді көзілдірікпен, және де жаңағы денеге матасы ауа өткізетін матадан. Осы ретте жаңа көліктің ішіне балаларды қалдырып кетпеу деп айтып алдыңыз ғой. Бір жағдай есіме түсіп отыр, бір шет мемлекетте, қай мемлекет екен есімде жоқ, күн қатты ыстық болмаса да машинаның ішінде қалдырып кеткен бала қайтыс болып кеткені туралы бір ақпарат тараған болатын. Көліктің күн ыстық кезде тіптен қауіпті болуы мүмкін өмірге, сондықтан әрине қалдырмау. Бір минут болсын, екі минут болсын, баланы өзімен алып кеткен дұрыс болады. Енді балалар мен ересектерге осы ретте күннен қорғану үшін жаңа матасы денеге ыңғайлы болу керек деп жатырсыз, және мақтадан тігілген сондай киімдерді киген дұрыс деп жатырсыз ғой. Енді осы ретте мысалы адамның терісін сақтау үшін де арнайы SPF кремдер бар. Ол кремдерді жаңа айтып кеткендей неше түрі болады, және де әр өзінің шығарған компанияларда байланысты болады. Әрине оның ішіне кіретін құрамдарына қарау керек, ең біріншіден сол құрамына қарау керек. Егер айтатын болсақ, бұл балалар мен ересектерді айтатын болсақ, балалардыға 6 айдан бастап тек қана қолдануға болады. 6 айға дейін тек қана жаңағы бос, жеңі ұзын, мақтадан жасалған матадан, және басына бас киім кигізіп сақтау керек. Одан басқа баланы айтатын болсақ, ол әрине құрамына қарап. Құрамына қарай кислотты, қышқылдар болмау керек. Әрине, оны оқып, кезгерген барып дәріханадан ала салуға болмайды дейсіз ғой. Оны дәріханадан алған күнде де құрамын қарау керек. Ол жаңағы қышқылдар болмайтын, қолдануға болмайтын заттар болуы мүмкін. Аллергиялық әсер етуі де мүмкін ғой. Әрине, әрине. Ол әркімнің өзінің индивидуалды аллергиясы болуы мүмкін. Онымен де бірге, егер айтатын болсақ, әрине құрамына қарай білу керек. Қымбатты көрермендер, біздің студиямызда күннен қорғану жолдарын арнайы маман келіп, арнайы кеңестер беріп отыр. Егер сіздердің де сұрақтарыңыз болса, біздің тікелей эфир телефонына хабарлассаңыздар болады. 75-72-22, елорданың коды 71-72. Енді тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жаңа біз кремдер туралы айтып жатырмыз. Ол үлкендерге арналған кремдер, балаларға арналған кремдер, арнайы жақпа майлар. Оның көпшілігіне ол аллергиялық реакцияда тудыруы мүмкін деп жатырмыз. Енді осы ретте ол кремдердің мысалы арнайы мысалы балаларға арналған кремдер, оның мысалы 6 айдан бастап жағу керек дедіңіз. Балалардың денсаулығына мысалы күнделікті далаға тазалауға шығатын болса, күнделікті жағып отыру ол денсаулыққа зиян келтірмей ма? Жоқ, зиян келтірмейді. Одан да айтатын болсақ, зиян келтірмегенен былай тұра, күннің көзі, күннің сәулесі өзі зиян келтіру мүмкін. УВА, УВБ деп айтып отырамыз, жаңа күннің сәулесін ол УВБ дегеніз жаңа ультрафиолет қазір әсерін беретін сәуле. Ал егер УВА-ны айтатын болсақ, ол жаңағы ұзақ мерзімде әсерін беретін сәулені айтамыз. Күнделікті жағып жаңағы жақпамайды. Жас баланың терісін, сезімтал терісін сақтаудың ол қатерлі ісіктен алдын алу деп айтамыз. Өйткені барлығымыз білеміз, күннің сәулесі ультрафиолет ол терінің қатерлі ісігіне алып келу мүмкін. Сондықтан әрине күндізгі уақытта күннің сәулесіне шықпаған дұрыс. Ол екіншіден шыққан күнде де жаңағы жақпамайларды қолдану. Күнделікті. Әрине шықпаған күнде оның қолдану қажеті жоқ. Енді осы ретте мысалы далада күн 40
градустан асып кетіп жатады, иә, мысалы. Әсіресе мына оңтүстік өңірлерде. Бүгін жаңа біз таңертең біз ақпаратта айттық, Қызылордада бүгін 47 градусқа дейін көтеріледі екен. Градус, енді меніңше ол енді 50 градус деп айтуға болады ғой, былай қарасаңыз өте ыстық. Балалар далада қанша айтқанмен ата-аналар далада ойнайды, жүгіреді, ыстықтап келіп тоңазытқыштан суық су ішеді, тамақтары ауырады. Ол енді бірден ұстап қалады ғой ангинасы. Ол деген дұрыс дұрыс мәлімет емес деп айтуым қажет, өйткені тамақ суықтан ауырмайды. Әрине салқындатылған су ішу қажет. Терлеп келіп ішсе. Терлеп келіп ішкен күнде де қандай болады. Көп ата-аналарда сондай түсінік бар ғой. Иә, сондай түсінік бар. Сондықтан мен деген соны айта кеткім келеді. Әрине ол деген мұздай болмау керек, ол салқындатылған болу керек. Ол дене қызымына қарай да ол дұрыс емес. Бірақ одан ангина болады деген мәлімет дұрыс емес. Ол түсінікте дұрыс емес. Әрине ол мұздай судан тамақ ауырмайды, ол вирустан болу керек. Ол деген көптеген басқа факторлардан болады. Ал енді айтатын болсақ, осы ыстық күнде қолданатын судың градусы 12-15 аралығында болу керек. Ол температурасы сондай болу керек. Сондықтан соны сақтай біліп, және де сусынды көбірек ішіп, көбірек берген дұрыс. Әрине баланы осы кезеңде ыстық уақытта қатты қимыл жасайтын ойындардан сақ болу керек. Футбол, жаңағы волейболдан. Ол жүрекке де әсер етеді ғой. Әрине. Осыны айта кететін болсақ, жаңағы жүрек тамыр ауруларынан ауыратын адамдарда да сақ болсын деп айтамыз. Ол деген 25-ке дейін және 40-тан асқан кісілерді, адамдарды, жүрек тамыр аурулары бар адамдарды сақ болу керек деп айтамыз. Ол дегеніміз сол уақытта, күндізгі уақытта, таңертеңнен бастап жаңағы кешке дейін шықпауға тырысу, және де бас киім киіп, ұзын жеңді киімдер киіп. Енді осы ретте қан қысымы өте жоғары кісілерге айтып отырған кеңесіңіз ғой. Бірақ енді мына офиста жұмыс жасайтын кісілер, арнайы осындай үлкен ғимараттың ішінде отыратын кісілерге қауіп жоқ қой, таңертең жұмысқа келеді, кешке жұмыстан қайтады. Түскі уақытта да жабық жерде тамақ ішет деген сияқты. Бірақ енді көшеде, мысалы, базарда отыратын кісілер бар. Енді көшеде жұмыстар, көшеде жүріп жатқан кісілер бар. Енді ол кісілерге осы ретте ең дұрыс жолын айтыңызшы, олар не істеу керек? Олар енді 12 сағат, 13 сағат күннің астында тұрады ғой. Әрине. Ең бірінші де ол бас киім. Бас киім міндетті түрде болу керек. Міндетті түрде. Және де ол сусындар, салқындатылған сусындар. Жиі ішіп тұру керек суды. Және де мүмкіндікше демалып, арасында демалып, өйткені қозғалыс ол жаңағы дене температурасын көтеріп, одан да ұлғайтады температураны. Сондықтан мүмкіндікше демалып, мүмкіндікше көлеңкеге барып, өйткені енді қандай болса да ауыстырып отыру керек дейсіз ғой. Орынды ауыстырып, кішкене және жаңағы ауа ауысымы болу керек әрқашанда, өйткені жаңағы жабық, сіз жаңа офисте деп айтып кеттік, олардың өзіне де қауіп төнуі мүмкін, өйткені жабық ауада ол температура одан да көтерілуі мүмкін. Әрине ол терезелерді ашып, ауа жетіміне мүмкіндік болу керек. Қымбатты көрермендер, осы бірнеше күн болды, және алдағы уақытта да біздің Қазақстанның біраз өңірлерінде күн қатты ыстық болады деген ақпаратты өздеріңізге үнемі айтып жатырмыз. Көшеге шыққанда, жұмысқа барғанда абай болыңыздар. Жаңа біздің маманымыз арнайы сіздер үшін бүгін студияға шақырып отырмыз. Күннен қорғану жолдарын айттық. Міндетті түрде басқа бас киімді кию керек, және де ұзын таза мақтадан тігілген киімдерді киіп жүріңіздер, және де балаларды сыртқа алып шықсаңыздар міндетті түрде денесіне арнайы жақпа майларды жағып шығыңыздар. Қымбатты көрермендер, біз қонағымызға бүгінгі айтқан кеңестері үшін көптен-көп рахметімізді айтамыз. Бізде қонақта болған нөмірі 2-ші балалар ауруханасының дәрігері Ардақ Сұлтанова болды. Көп рахмет. Сіздің алдыңызға басынан күн өтіп келген емделушілердің саны
аз болсын деп тілек айтқымыз келеді. Біз әрі қарай жарнамаға үзілеміз, қымбатты көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Ұлттық арнада таң шолпан, қымбатты көрермендер, өздеріңізге арналған ақпараттарды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін сағат таңғы 9:00-де Нұр-Сұлтан қаласында қар барысын қорғау тақырыбында тұңғыш халықаралық конференция өтеді. Шараны қар барысын қорғауға бағытталған Snow Leopard Foundation атты халықаралық қор ұйымдастырады. Елордамыздағы The Ritz-Carlton қонақ үйінде өтетін конференцияға Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы, дүниежүзілік жабайы табиғат қоры, Snow Leopard Trust қоры, қар барысы мен экожүйені сақтау жаһандық бағдарламалар хатшылығы сарапшылары да қатысатын болады. Сондай-ақ басқа да халықаралық ұйымдар мен қар барысы тіршілік ететін 12 мемлекеттің өкілі қатысып, өз пікірлерін ортаға салады. Айта кетейік, былтыр қар барысын қорғау мақсатында Snow Leopard Foundation халықаралық қор құрылды. Бүгінгі халықаралық конференцияның өтуіне де қордың құрылтайшылары мұрындық болып отыр. Жер бетінде тау барысы мекен ететін 20 нүкте болса, соның екеуі біздің елде. Жоңғар Алатауы мен Іле Алатауы. Қар барысы бұрын Қазақстанның Іле Алатауы, Сырдария, Қаратауында, Алтай мен жалғасқан Шығыс Қазақстанның Тарбағатай, Күршім таулы мекендерінде кездесетін. Бүгінде Іле Алатауында және Алматы қорығында сондай-ақ Алтайда санаулы ғана аң мекендейтінін дабыл қағып айтуға болады. Барыстың азайып кетуінің бір себебі терісінің бағасы, яғни терісі үшін браконьерлік жолмен жасырын аулап, қара нарықта саудалайтындар бар. Қар барысы азайған сайын терісі де жылдан жылға қымбаттап барады. Мысалы, аса бір ауқатты адамдар оның терісін үйіне қою үшін тапсырыс беретін көрінеді. Нарықта бір терінің құны 10,000 долларға дейін жетеді дегенде дерек бар. Әрине, өздеріңіз қазір видеодан суреттен көріп отырсыздар. Ондай сұлу табиғат жаратылсын, әрине ондайға қимаймыз. Елімізде қар барысын қорғау мақсатында түрлі жұмыстар қолға алынған. Мәселен, қар барысы жүретін жерлерге фото тұзақ құрылысы орнатылып, барыстың әр қайсында ID паспорт беріліп, ат қойылуда. Ал қазір аса бір сақ қымбатты аңның ерекшеліктері туралы арнайы бейнематериал тамашалап алайық. Ал одан кейін біздің әріптесіміз Данияр Есен сол конференциядан тікелей байланысқа шығып, қар барысын қорғау үшін не жасалу керек деген сұрақтарға жауап іздейді. Бұл оңтүстік Қазақстан облысындағы Наутсай шатқалына қонаққа келген қар барысы. Осы бір біздің елдегі ең ірі мысық тұқымды шануардың қызыл кітапқа еніп, небәрі 130-ға жуығы ғана қалғанын ескерсек, бұл адамдар үшін өте сирек кездесетін құбылыс. Тірі жан тіршілік етпейтін шыңғыздарды кезетін ілбістің тұрпатына қарап, көпшілік леопард, гепард, жолбарыс секілді ақырып, көз ілеспе жылдамдықпен жүгіреді деп ойлайды. Олай емес, керісінше қар барысы тау мұздықтары мен жоталарда жортып жүретін салмақты жануар. Ақыра алмайды, кәдімгі мысық секілді пырылдап, мияулайды. Ілбісті өзге аңдардан ерекшелеп тұратын ең басты мүшесі өте сезімтал құйрығы. Ұзындығы 1 метрге дейін жетеді. Ол бір ізбен жүріп, бір ізбен қайтатын асасақ жануардың басқан жерін жасырып жүретін ең басты қаруы. Тіпті қазақстандық ғалымдар кезінде олардың санын білу үшін түрлі амалдар жасапты. Бірақ сезімталаңды аңду мүмкін емес болған. Қолдан келген жалғыз шара фото тұзақ. Қар барысы өзінен 3 есе үлкен жануарды жемтігіне айналдыруға қарым қабілеті жететін жыртқыш. Арқар, қабан, тау ешкісі, марал оның негізгі қорегі. Бір мезетте 2-3 келі етті қылғытып салатын ілбіс биікте өмір сүретіндіктен онымен азыққа таласатын бәсекелестер мүлдем жоқ десе де болады. Орта есеппен 13 жыл өмір сүретін қар барысы жылына 2 рет төлдейді. Терісі қалың. Қылшығының ұзындығы 25 мм-ге дейін жетеді. Бұл өте суық аймақты мекен ететін жануардың ең басты артықшылығы.
Дегенмен қар барысының осы ерекшелігін тон қып, иығына іліп, бөрік қып басына кигісі келетіндер көп. Бейресми деректерге сүйенсек, барыстың терісі қазір шамамен 10 мың долларға бағаланады. Археологиялық қазбаларға сүйенсек, барыс біздің халықтың көне тарихымен тікелей байланысты. Мәселен, Есік қорғанынан табылған Сақ жауынгері алтын адамның алтын киімінде де барыс бейнесі бедерленгенін білеміз. Әлем халқы да қар барысын сақтап қалу үшін түрлі шараларды қолға алып отыр. Мәселен, қазан айының 23-ші күні халықаралық қар барысы күнін атап өтеді. Бүгін елордамызда өтетін 12 елдің өкілі қатысатын халықаралық конференцияда соның дәлелі. Дәл қазір сол жерден әріптесіміз Данияр Есен тікелей қосылымға шыққалы тұр. Дайын болса, Даниярды тікелей эфирге қосайық. Данияр, сен эфирдесің. Данияр, қандай қызықтар болып жатыр? Рахмет, әріптестер. Біз дәл қазір Нұр-Сұлтан қаласындағы Ритц-Карлтон қонақ үйінің залында тұрмыз, өйткені дәл бүгін осы жерде қазір жарты сағаттан кейін сағат 9:00-де еліміз үшін өте үлкен беделді ғылыми конференция басталмақ, яғни қар барысын сақтау жөніндегі ғылыми конференция сағат 9:00-де осы жерде басталады. Мінекей қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр, оны өздеріңіз көріп тұрған шығарсыздар. Мінекей осы жерде әлемнің 12 елінен өкілдер келеді. Оны атап айтатын болса, қар барысын мекендейтін елдер Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Ауғанстан, Пәкістан, Моңғолия, Қытай, Үндістан, Непал, Бутан және Ресей. Ал енді Қазақстан астанасына бүгін жиналып отырған ғалымдар осы қар барысын сақтау туралы және де алдағы уақытта осы қар барысын алдағы ұрпаққа аманат етіп қалдыру мақсатында көптеген мәселелерді талқылайды және атап айтқан кезде меморандумға да қол қойылады. Енді бұл үлкен шараны ұйымдастырып отырған мамандармен біз аз кем сұхбаттасуға тырыстық. Қазір дәл қазір сол сұхбатты алу үшін біз қазір Біріккен Ұлттар ұйымының Қазақстандағы өкілдігінің сарапшысы Арай Белгібаева ханымға жақындап отырмыз. Арай ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Енді үлкен конференция болғалы жатыр екен, дәл осы жерде енді қар барысын сақтау, популяцияларының жағдайы, жалпы трансшекаралық ынтымақтастық деген сияқты өте көп тақырыптарда. Енді сіз бізге мынаны айтыңызшы, бүгінгі таңда Қазақстанда қанша қар барысы бар және қай жерлерді мекендейді? Саламатсыз ба, тағы да. Бүгінгі күнде қар барысы әлемнің 12 мемлекетінде бар. Оның жалпы саны біздің елімізде 110-130-ға дейін деп есептеледі. Бірақ ол өте биік жерде мекен ететіндіктен және санақ жұмыстарының қиындығына байланысты бұл саны әлі толықтыруды және нақтылауды қажет етеді. Сонымен бірге Қазақстанда қар барысы 9 ерекше қорғалатын табиғи аумақта мекен етеді. Ол Алматы облысы, Шығыс Қазақстан облысы және Түркістан облыстарында кездеседі. Енді бүгінгі іс-шара бұл өте үлкен ауқымды іс-шаралардың бірі. Қазақстанда мінекей алғашқы рет өтіп отыр, тұңғыш рет өтіп отыр. Бұған әлемнің көптеген елдерінен өкілдер келіп қатысып, осы арнайы меморандумға қол қояды. Және тағы қандай мәселелерді осы іс-шарада қозғалмақ? Бүгінгі бұл конференция Қазақстанда бірінші рет өтіп жатыр, және бұл конференцияға бірінші рет қар барысы мекендейтін барлық 12 елдің өкілдері қатысып отыр. Сонымен бірге бүгінгі конференция барысында барлық елге бірдей сәйкестендірілген санақ жұмысын жүргізу, яғни мониторинг жүргізу бойынша келісім сөздер жүргізіледі, яғни мониторингтің әдістемесі барлық елге бірдей болады, оның өткізу уақыты және оның ғылыми негіздемелері және заманауи технологияларды қолдана отырып санақ жүргізу бойынша келіссөздер жүргізіледі. Ал қар барысын браконьерлік жолмен алу туралы мәселе бар ма негіз Қазақстанда, жалпы әлемде? Бұл бірінші осы қар барысының санын азаюына әкелетін бірден бір фактор бұл браконьерлік болып саналады. Яғни браконьерлік нәтижесінде сонымен қатар осы Орта Азия елдерінде бұл өте кеңінен таралған фактор болып табылады, және ол санның күрт
азаюына әкеліп отырған фактор. Бұл мақсатта Қазақстанда орман шаруашылығы комитеті, ерекше қорғалатын табиғи аумақтар, табиғи ресурстарды реттеу басқармалары, Охотзоопром мемлекеттік мекемесі кешенді жұмыс жүргізеді. Енді Біріккен ұлттар ұйымы тарапынан осы бүгінгі іс-шараның өтуіне атсалысып отырсыздар. Біріккен ұлттар ұйымы 2018 жылдан бастап осы қар барысын сақтауға арналған арнайы жоба жүзеге асырылуда. Бұл жобаның негізгі мақсаты қар барысын мониторинг жүргізу, санағын жүргізуге атсалысатын бүкіл организациялардың әлеуетін жоғарылату, яғни орман шаруашылығы комитеті, зоология институты және басқа арнайы мекемелермен кешенді жұмыс жасалады. Ерекше қорғалатын табиғи аумақтардың қызметкерлерінің әл-ауқаты көтеріледі. Арнайы оқыту жұмыстары, шетелге біліктілігін арттыру бойынша оқу жұмыстары жүргізіледі. Жақсы, рахмет. Енді бізден дәл қазір сұхбат берген Біріккен ұлттар ұйымының Қазақстандағы өкілдігінің сарапшысы Арай Белгібаева хан болатын. Енді бүгінгі таңда Арайдың айтуына қарағанда Қазақстанда 115-130 қар барысы мекендейді. Көп жағдайда мына таулы аймақтарда, Алматы облысы және де Шығыс Қазақстан облыстарында. Ал енді әлем бойынша осы қар барысы ең көп мекендейтін өңір, жалпы мемлекет бұл Қытай Халық Республикасы. Осыған орай дәл қазір бізде бүгінгі конференцияға қатысу мақсатында сонау Қытайдан келіп отырған мамандар бар. Атап айтатын болсақ, Бейжің университетінің орман шаруашылығының өкілі Джанг Сяоджэнг ханым. Good morning. Good morning. I'm very glad to be here. It's my first time here in Kazakhstan. Also my personal first time to attend this conference, international conference held by the Snow Leopard Foundation. And as we all know that China has the largest snow leopard population, also the largest snow leopard habitat in the world. So we play a very important role in the snow leopard conservation. In the жаңалықтар қызметінің әріптесіміз Фариза. Былай тұрайық, ана жарыққа былай тұрайық, әдемі болып. Бұл кісі осы конференцияға алғаш рет қатысып отырмын деді, өте қуаныштымын осындай үлкен шараға келгеніме. Жалпы өзіңіз білесіздер, ең жаңа қар барысының көп популяциясы, көп саны ол Қытай елінде. Сондықтан біз олардың осы дүниеде сақталуын, жалпы олардың жай күйін қатты алаңдаушылық білдіреміз. Сондықтан олардың осындай табиғатта болуына барлық жағдайды жасаймыз дейді. Жалпы нақты сан сұраса қалай болады екен? Бүгінгі таңда Қытай Халық Республикасында және Қытайдың қай жерлерінде көбірек мекендейді қар барысы? As we know, the major population of snow leopard is in China. What's the amount of them? The estimation in China is around 2,000, about 2,000 individuals of snow leopards. Where do they especially live? In which region? Mostly in central and west of China, in the mountain areas. Mm-hmm. There are 9 mountain areas in China. And the snow leopards live here, live there. Жалпы Қытайда 2000-дай жаңа қар барысы бар екен. Негізінде олар таулы аймақтарда, елдің орталығында және батысында өмір сүреді дейді. Қытайда 9 тау бар, яғни көбі сол жақта мекендейді дейді. Жақсы, ендеше біз қонағымызға алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі таңда осы қар барысын сақтауда аянбай еңбек етіп жатқан мінекей мамандардың бүгінгі жұмысы ерен. Тағы да рахмет айтамыз. Thank you. Көп-көп рахмет. Аздаған минуттардан кейін біз тағы бір қонағымыздан сұхбат аламыз. Яғни осы G-Sleep қоғамының, ұйымының халықаралық координаторы Каступ Шармадан сұхбат аламыз. Енді дәл қазір бізде жарнама, кезек жарнамаға берек, одан кейін өздеріңізбен қайта жүздесеміз.
көрермендердің естеріне тағы да сала кетейік. Біз қазір тікелей қосылымдамыз. Астанада Нұр-Сұлтан уақыты 8:46 минут уақыт кетті. Енді біз қазір Нұр-Сұлтан қаласындағы Ритц-Карлтон қонақ үйінің конференция залындамыз. Өйткені осы жерде таңғы сағат 9:00-де тұп-тура 14 минуттан кейін қар барысын сақтау жөнінде ғылыми практикалық конференция өтеді. Көптеген қонақтар келіп жатыр әлемнің 12 мемлекетінен. Дәл осы жерде қар барысының бүгінгі ахуалы төңірегінде әңгіме қозғалады. Әлгінде ғана біз Қытай елінен келген өкіл Джан Ксяо Дженгтен интервью алған болатынбыз. Енді дәл қазір осы G-Sleep қар барысын қорғау ұйымының халықаралық координаторы Каступ Шарма мырзадан сұхбат алған үшін көріп отырмыз. Good morning. Good morning. Mm-hmm. Енді Каступ мырза, жалпы G-Sleep ұйымы туралы өзіңіз қысқаша айта кетсеңіз, жалпы бұл ұйымның атқарып отырған жұмысы қалай бүгінгі таңда? Mr. Sharma, could you please say about your organization? What's the purpose of your job? Yes. Mm-hmm. Well, the sole purpose of my job is to try and save this beautiful species. How we do that is we do research. We do research-based conservation, where we work with local people. We do education for children and adults. And we do help governments build policies. Mm-hmm. So these are the four things that we do. Біздің ұйымның негізгі жұмысы осындай әдемі жануарды сақтау табиғатта, оларды қорғау. Осы үшін біз арнайы зерттеу жұмыстарын жүргіземіз. Сонымен қатар жергілікті олар мекендейтін жерлерде халықпен тілдесеміз, жаңадай тәрбиелік сағаттар жүргіземіз. Сонымен қатар балаларға, жалпы халыққа арналған осындай кішкентай кітапшалар, түрлі ақпараттық, танымдық қағаздар, газеттер шығарып, оларды таратамыз. Яғни, тек қана осындай жұмыстар қолдан келеді, дейді. Жалпы әлемде қар барысын жойылып кету қаупі бар ма негізі? Is there any think that this animal can be cannot be exist in the world, yeah? Yes, snow leopards are endangered. They are threatened. Species and there are many threats that they face, including poaching, including angry herders who sometimes kill them because they kill their livestock. Mm-hmm. Some places roads and big mines are being planned without taking into consideration habitat. So these threats are very various threats that the species faces. Mm-hmm. Yeah, әрине бұндай қауіп жоғары ықтимал, өйткені ең бірінші сөздеріңіз білесіздер, адамдардан келетін қауіп, олар деген жаңағыдай аң шаруашылығына, аңға шығып, аң аулауға шығып, оларды браконьерлік жолмен атып алады, дейді. Адамдардың бойында осындай ашу ыза қайдан келетінін білмеймін деп отыр бұл кісі. Сонымен қатар табиғаттың өзгерісіне де байланысты, олар мекен ететін орталарын өзгертіп, сол тұрғыда да сол себептен де олар жойылып кетіп жатыр, дейді. Жаңа Біріккен Ұлттар Ұйымының өкілінен сұрағанымызда Қазақстанда 315-330-ға жуық қар барысы бар екендігі айтылды. Мына Қытайда 3000-ға жуық деп айтылды. Ал енді әлем бойынша қанша бүгінгі таңда саны? So what is the population of snow leopard in the world? Okay. The question is that. So honestly, we don't know. At the best, we know a guesstimate between 3,500 to 7,000. But that is not a real number we know. And one purpose of this meeting today is to take forward the initiative that we have started to estimate how many snow leopards are there in the world. So a lot of discussions today will be focused on that. Mm-hmm. Thank you. Әлемде жалпы нақты олардың саны жоқ. 3,500-нан 7,000-ға дейін қар барысы осы әлемде есептеледі, дейді. Және осы бас қосудың негізгі мақсаты сол сандарды нақтылау. Иә, дұрыс айтасыз, Данияр. Бұл кісі жаңа ғана айтты. Осы үшін біз осындай Нұр-Сұлтан қаласында жиналдық, дейді. Яғни әр елден келген азаматтар, осы халықаралық ұйымның өкілдері осы тұрғыда осы нәрселерді талқылаймыз, дейді. Яғни нақты санын анықтау бойынша қандай жұмыстар жүргізе аламыз, сол туралы пікір алмасамыз, дейді. Сан жағынан Қазақстан қаншасыншы орында қар барысы? Which place take Kazakhstan in the world with the population of snow leopard in the world? I wish I knew, but there are only 12 countries in the world which have snow leopards. Mm-hmm. And Kazakhstan is one of the most important countries because it connects to Russia, China, on one side, and to other countries, Kyrgyzstan, and further south, India,
on the other side. So that's so why it's very important. Difficult to say that which place it takes. Yes, right? We don't know how many are there in Kazakhstan, which is what your organizations are doing, but it is a very important country because it's one of the 12. Thank you. Жалпы қар барысы әлемнің 12 елінде мекендейді дейді. Сондықтан Қазақстан жаңа Ресей, Қытай мен шекаралас мемлекет болғаннан кейін ол нешінші орын алатынын айту қиын дейді. Көшіп жүру дүниелері бар. Сол себептен оны айту қиын деп тұр. Жақсы, ендеше бүгінгі конференция өз жемісін берсін дейміз. Сізге көп-көп рахмет. Thank you. Рахмет және жаңалықтар қызметіндегі әріптесіміз Фаризаға да алғысымызды білдіреміз. Көп көмектестіңіз. Рахмет. Ал енді таңғы сағат 9:00-де дәл осы жерде қар барысын сақтау жөнінде ғылыми конференция өз жұмысын бастайды. Әлемнің 12 мемлекетінен көптеген мамандар келеді. Оны біз әлгінде айттық. Ендеше сұхбат осымен тәмам. Мен тізгінді студиядағы әріптестеріме беремін, бірақ дәл қазір бізде шағын жарнама, одан кейін өздеріңізбен қайта кездесеміз. Бүгін 3-ші шілде күні сәрсенбі. Қымбатты көрермендер, ұлттық арнада Таң шолпан өз жұмысын ары қарай жалғастырады. Көрерменге тағы бір жаңалықты айтып өтейік. Ел үкіметі кепілдендірілген тегін медициналық көмекті және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакеттерін бекітті. Ол пакеттерге қандай қызметтер кіреді, қандай қызмет түрлері тегін болады және бұл көпшілігімізді мазалайтын сауалдар екендігі анық. Көкейде тұрған сұрақтар ғой енді. Жалпы қазір тегін медициналық көмек пакетіне барлық қызмет енген, бірақ тек қағаз жүзінде. Ал мемлекеттен бөлінген қаржы халық сұранысын толық өтеуге жетпейді. Мед қызмет құны жыл сайын өсіп келеді. Сондықтан міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру осы олқылықтың орнын жабады дейді министрлік. Қазақстанға міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу үшін не қажет болды? Оның тиімділігі неде? Енді емханалар қандай жұмыс істейтін болады? Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне енген азамат не ұтады? Құрметті көрермен, алдағы күндері бұл тақырыпқа бейне сюжет дайындап, Таң шолпанның эфирі арқылы маманның кеңесін өздеріңізге ұсынамыз. Таң шолпан тікелей эфирдегі жұмысын жалғастырады. Экранға жақындаңыздар, қымбатты көрермен, біз өзге де қызықты ақпараттармен бөлісеміз. Мәселен, тағы бір жағымды жаңалығымызды айтайық, бөлісе отырақ. Елорда күніне орай Қазақ хандығы Алтын тақ деп аталатын фильмнің тұңғыш рет телеэкранға шығуы. Қазақстан ұлттық телеарнасы тарихи туындыны көрерменге 6 шілде күні сағат 17:10-да тарту еткелі отыр. Қазақ хандығы Алтын тақ фильмінің желісі Қазақ хандығы Алмас қылыш туындысының жалғасы ретінде Керей мен Жәнібек хандардың Әбілқайыр Шайбани ұрпақтарымен арасындағы талас тартыс төңірегінде өрбиді. Айта кетейік, туындының Ілияс Есенберлиннің бүкіл әлемге мәшһүр трилогиясы Көшпенділердің негізінде түсірілгені де белгілі. Негізі Ілияс Есенберлиннің шығармаларынсыз қазіргі қазақ кино саласының тарихи оқиғаларды елестету мүмкін еместігін айтуға болады. Жазушының 15 жыл бойы ізденіс үстінде жүріп жазған теңдессіз трилогиясы әлі талай фильмге арқау болатын сияқты. Иә, Есенберлин рекордшы жазушы. Оның Көшпенділері қазақ әдебиетінің тарихындағы ең көп тиражбен шыққан туынды. Әр жылда елу рет қайталап басылып, бүкіл әлемге 3 миллион тиражбен тараған туындының кереметтілігі осы сандармен де дәлелденетін сияқты. Және мұның бәрін батыр жазушы Ленинград шайқасынан келген соң жазып бастаған. Айта кету керек, прозалық шығарма біздің әдебиетіміздің тарихында жапон тіліне аударылған жалғыз туынды. Одан бөлек әлемнің 30-дан астам тіліне аударылды. Бұл Ілияс Есенберлиннің бүгінгі ұрпақтарының да бойына ерекше мақтаныш сезімін ұялататын жетістік. Қазақ елінің жетістігі деп айтуға болады. Енді ұрпақтары туралы да айта отырсақ, біздің тілшіміз Назерке Бұрхан заңғар жазушының немересін тауып, сұхбат құрып келген екен. Олай болса, ол қайда, не істеп жүр, немен айналысады деген сұрақтардың жауабын келесі бейнематериалдан білейік. Асылдың сынығы айдары. Қазақ хандығы кинотуындысы жазушының немересі Мағжан Есенберлинге де ұнапты. Қазақ хандығы өте ұнады бәрімізге. Қуанып отырмыз артынан. Осы қазақ хандығы бүкіл әлемге таралса деп, барлық жерде көрсетілсе деп сондай ойдамыз. Мағжан Ілияс Есенберлиннің немересі ғана емес, атасының құшағына қысып, маңдайынан иіскеп кеткен перзенті. Мен 82-ші жылы туылдым,
Атам 83 жылы 6-шы 42 күн қайтыс болған соң. Бір жарым жасар болған мен кезде. Көрсе, мені көрген ең басы қуанам сау. Атам мені көрді деп. Көшпенділерді алғаш рет 9-шы сыныбында қолын алған Мағжан ол кезде мазмұнын толыққанды түсіне қоймағанын жасырмайды. 15 рет қайталап оқығанмын сол кіші кітапты. Қаһар деген роман жаңағы трилогия жаңағы көшпенділер трилогиясының бірінші кітабы шыққан сол кезде айтатын бәрі бір қой малға ауыстыратынбыз деп бәрі оқып сонда ол кезде дефицит нәрсе ешкімде жоқ ол әрең дегенде тауып алатын дейді. Тіпті шет елдерде де Мағжанды фамилиясынан танып құрмет көрсететіндер көп көрінеді. Бір француз ғалым сонда менің фамилиям естіп қойыпсы Есенберлин деп ағылшынша айтып сұрайды жаңағы грандфазер из намат намат дегенде көшпенділер ғой ағылшынша соны басқа елдің адамы басқа елді соны мен танып соны мен атамды танып қуанып ол менің суретке түсіп сол кезде Мағжан Есенберлин атасы сияқты қолына қалам ала қойған жоқ десе де, орта жастан кейін шимай шатпаққа бет бұруым әбден мүмкін дейді. Қазір ол кәсіпкер. Мына менің жұмыс орным. Ол жерде біз жұмыс істейміз. Қаладағы ең бірінші осы дробильный цех дейді, соны ашып отырмыз Иранмен бірге қосылып. Кәсіп жүргізу оңай емес. Қызметте қиындық шыға қалса, атамның ерлігін еске алам. Батырлығын қайталамасам да, ұқсап бағуға тырысам дейді. Атам қорықпай, халық жауының қызын алған үйленген. Қорықпай. Ол бізде өзіңіз ЦК КПСС-те үлкен жұмыста председатель. Қорықпай сонда қайнапасын алып келді, оның балдарын алып келді. Қайнапасы Алжирде жаңа Хакмолинский лагерь, жон изменников родины сол жақта болды. Есенберлиннің жалғыз ұлынан тараған ұрпақтың ата ерлігін ұмытпайтыны да ұлықтауға тұрарлық жағдай. Осы уақытқа дейін баспадан шығарылған кітаптар мен түсірілген фильмдерден ұсынылған қаламақының ешқайсысын алмай, керісінше әркез қолдау білдіруге тырысатынын да айтып қалды. Халықты қой, қазақ еліміздікі, атамызды. Халық үшін жазған өлең. Бір тірлікті істесем, сол жақсы болмаса, аяғына шейін бітірмесем, сол мен қорқынышым болатын әрқашан сол. Атам туралы бір деректі бір кино түсірім деп жүрген өзі. Ойым бұрыннан бері бар сол. Өзінің шәкірттерін бәрін бірге қосып дегенде. Бүкіл саналық ғұмырын тарих алдындағы, болашақ алдындағы қаламгерлік борышын өтеумен өткізген Есенберлинге қаламнан қымбат бір ғана байлық бар болса керек. Баяғыда атам айтқанда ең біріншісі бұл өмірде семья дейді, жанұя. Екіншісі сосын ары қарай басқа тірліктерін істей берсең болады дейді. Сол атамның айтқанындай сол ең бастысы ұлдарым аман болса, үлкен азамат болып сол атам сияқты болса деп армандамын. Иә, үлкен Есенберлиннің отбасы құндылықтарын бірінші орынға қойғанының арқасы шығар. Кіші Есенберлиндердің атасын пір тұтатына. Ірі елдің тарихын жазған қаламгер шағын мемлекеттің де іргесін дұрыс қалаған сынды. Мінекей мен келдім студияға. Мен келдім дейсің ғой. Иә, қазір ғана таңғы сағат. Дәл қазір неде Ритс Карлтон қонақ үйінде осы қар барысын сақтау төңірегінде үлкен ғылыми конференция басталды. Әлемнің 12 мемлекетінен көптеген ғалымдар келіп жатыр. Иә, біз жаңағы берілген бейнеюзікке байланысты ақпаратты ары қарай жалғастырайық. Ілияс Есенберлин расында да ұлы тұлға, ал көшпенділер мәңгілік шығарма немересі атасы туралы кітап жазса, нұр үстіне нұр болар еді. Иә, қымбатты көрермен, өздеріңіз де жақсы білесіздер, Ілияс Есенберлиннің ең атақты туындыларының бірі көшпенділердің желісі бойынша түсірілген қазақ хандығы алтын тақ фильмі 6-шы шілде күні ұлттық арнаның эфирінен беріледі. Міндетті түрде тамашалаңыздар 17:10-да 6-шы шілде күні. Және де 5-ші шілде күні осы фильм актерлары біздің Таңшолпан студиясында қонақта болады. Жіберіп алмаңыздар.
Және де қымбатты көрермендер, біз Таңшолпанды одан әрі қарай жалғастырамыз, бірақ дәл қазір бізде шағын жарнама, одан кейін ұлттық арна эфирінде қайта жүздесеміз. Арнамызға енді ғана қосылған болсаңыз, қайырлы таң дейміз. Теледидардың дауысын қаттырақ шығарып қойыңыз, себебі біздің студиямызға ерекше қонақтарымыз келді. Таныстыруды қажет етпейтін сияқты, енді соңғы уақытта сіздің есіміңізді барлық порталдар мен әлеуметтік желілерден көріп жүрміз. Шафхат Рахмонов, ол ММА-дан тұңғыш әлем чемпионы, Азия чемпионы. Және бүгін біздің студиямызда қонақта Асылбек Дүйсенов, Қазақстан ММА федерациясының президенті. Қайырлы таң. Вице-президенті. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Рахмет. Көңілке қалай? Керемет, бәрі жақсы. Енді жаңа эфир басталмай тұрып сұрап отырмын, әсер тарқамады ма, өткені біз үшін ол үлкен жеңіс болды. Барлығым сіз жекпе-жекке шықпас бұрын толқып, жанкүйер болып отырған кезде, сіз үшін қалыпты жағдай сияқты ғой жеңу? Жоқ, олай деп ойламаймын. Мен үшін де керемет жеңіс, өте маңызды жеңіс деп ойлаймын. Қазақстан үшін, еліміз үшін де. Енді тамаша, өте қуаныштымыз. Алдағы уақытта да үлкен-үлкен жоспарларыңыз бар екендігінен хабардармыз. Енді ол туралы Асылбек мырза өзіңізден де бір сұрап өтейік. Қазақстанның ММА федерациясының қандай жоспарлары бар? Енді ММА-ді өздеріңіз айттыңыз, жаңа бүкіл бұқаралық ақпарат жаңалықтарды беріп жатыр. Сол біздің елімізде өте қарқынды дамытуда 6 жыл бойы міне жұмыс істеп келе жатырмыз. Қазіргі уақытта Қазақстанның спортшылары Азияда бірінші орында, әлем рейтингте қарасаңыз ең мықтылардың топтың ішіндеміз. Сондықтан Қазақстанда жақсы қарқынды дамып келе жатыр деп айтуға болады. Өйткені көп енді қазақ батыр халық қой, көп күреске жақын, жекпе-жектерге жақын, сондықтан жастардың арасында өте былай осы спортқа көп балалар келеді, жақсы көреді, жанкүйер бізде өте көп. Сондай жекпе-жектерді қазақтар өте жақсы көреді. Иә, төлқұжат спорт түрлерінің бірі деп айтсақ, артық айтқандығы емес қой. Негізі Шафхаттың жетістігі бүкіл федерацияның жұмысының жемісі деп білеміз. Негізі Шафхат, сіз UFC-мен ресми түрде келісімшарт құрған алғашқы қазақстандық спортшысыз. Солай ғой. Ресми түрде әлі болған жоқ, күтіп отырмыз. Контракт дейді ме, келісімшартты. Ойлаймын, тез арада болып қалады ода. Ол үшін қандай жұмыстар жүргізді? Былтырғы жылдан сол UFC-дің агенттерімен жұмыс істеп келе жатырмыз. Өйткені келісімшарт бойынша M1 Global тұжырымында Шафхат өз пойысын алу керек, сосын бір қорғау жасау керетін болды. Сондықтан кішкене уақытын жылжытып, былай енді биылғы күзде Алла жаса UFC-ге шығамыз деп сондай жоспар қойып отырмыз алдымызға. Ұяттау болса да сұрайын, енді қыз бала болғасын кешірімді қарауға болатын шығар. Өз басым ММА мен UFC-дің айырмашылығын кейде дұрыс ажырата алмайтын сияқты көрінеді. Көпшіліктің де, енді мен сияқты көрермендердің көкейінде де бұл сұрақ бар шығар. ММА деген ағылшын тілінде Mixed Martial Arts, бұл спорт түрінің атауы ғой. UFC болса, UFC ол әлемге ең үлкен танымал ММА-ден өткізетін, ММА спортынан өткізетін промоушен, жарыстарды өткізетін промоушен. Олар енді әлемде бірінші орында деп айтуға болады, ең үлкен промоушен. Әр спортшы, әр ММА жауынгері сол UFC-ге талпланып, өз ережесіз жекпе-жек қой, ә? Жоқ, ережесіз жекпе-жек. Ережелері бар, ережесіз жекпе-жек. Ол дұрыс қате атауы, өйткені ең алғашқа бұл спорт, бұл жарыстарды UFC өткізгенде, енді әрине ол кезде былай ережесі аз болды да,
кейін уже не дамығаннан кейін, спорт ережелер қосылып, енді ережелі жекпе-жек деп айтады. Спортқа айналды ғой. Қазір сол бұрынғы қалыптасқан халықтың арасында қалыптасқан атауы ғой. Қазір олай айтуға болмайды. Қазір ресми түрде бұл Қазақстанда спорт тіркелген, спорт министрлігінде, сондықтан ресми түрде қазір сол дамытып жұмыс атқарып жатырмыз. Енді ММА федерациясы барлық спортшыларды өз қамқорлығына алған, спортшыларға ерекше күтім керек, промоушенін жасау керек, ұйқысы тыныш болу керек, қарны тоқ болу керек, спорттық жабдықтардың барлығы дайын болу керек деген сияқты. Федерация оның барлығын өз мойнына алады, дұрыс қой? Дұрыс, дұрыс. Өзіңіз айттыңыз ғой, осы көптеген оған қаражат керек, жаңағы арнайы медицина, өздерінің арнайы тамақтары, спорт жиынтығы Қазақстанда, сосын сырт, енді сыртта да өткіземіз, сондықтан көптеген сондай. Біз елімізде бұл спорт түрінің қарқынды дамуы соншалықты, қыз балалар да сол спорт түрін таңдап жатыр. Мысалға, Шафкат, сіздің туған қарындасыңыз сорада ММА мен айналысады, солай емес пе? Қазіргі кезде айналысады. Иә. Ол да сізге еліктеді ме? Сіздің ізіңізбен жүргісі келді ме? Иә, солай деуге болады. Қызықты, мені көріп, ағам чемпион деп. Сонысында барып, чемпион болғысы келді деуге болады. Сондай. Қазақстан чемпионы қазір. Азияда екінші орынды алды. Енді үмітіміз бар енді. Сіз сол жаңалықты күткен естіген кезде, байқаған кезіңізде қандай сезімде болдыңыз? Жалпы ешқандай қарсылық танытқан жоқсыз ба? Кішкене қарсылық болды. Қыз балаға енді ойлаймын мен де. Төбелесу қиын спорт қой бұл негізінде. Бірақ сіздің қарындасыңыз сияқты мықты өнер көрсетіп жатса, неге шықпасқа? Иә, солай деуге болады. Соның үшін де шыға бер дедім. Кеңес айтып, сізде дайындығында атсалысатын шығарсыз? Иә, қолымнан келгенше көмектесемін. Айтамын, өзімнің нелерімді көрген қателері болса сол. Қазір эфирден сіздің соңғы жекпе-жегіңізді көрсетіп жатырмыз мінекей. Үзінділері, сіздің жеңісті сәтіңіз. Қазір қайтадан тамашалап отырған кезде қандай сезімдесіз? Сезім күшті енді. Жекпе-жектеріңізді, өзіңіздің жекпе-жектеріңізді жиі қарап отырасыз ба? Да, қараймын, қай кезде қандай қателерім бар, соларды білем, қарап отырамын. Ұнамайды кейде қате істеп қойсам. Сол үшін қайта-қайта қараймын, қай жерде қандай қателіктер жібергенін, көбінше сол үшін қараймын. Өміріңіздегі ең маңызды әрі қиын жекпе-жек деп қайсысын айтар едіңіз? Енді маңызды жекпе-жегім осы чемпиондық белбеуін ұтқан кезімде, қазіргі кезде қорғаған кезімде болды. Енді қиын жекпе-жегім десе 2016 жыл Кореяда болған жарыста кішкене сол кезде кішкене қиналғанмын десем болады. Көбінесе осы жекпе-жек спорттарында ата-аналар айтып жатады, әсіресе аналар: "Мен көрмеймін, мен баламды уайымдаймын" дейді. Сіздің үйде көре ма бойларыңызды? Нет, мамам көрмейді қазір кезде, бұрында кішкене қарайтын еді. Қазір енді маңызды жекпе-жектер барлық Қазақстан, әлем қарап отыр. Сол кезде мамам телевизорды көрмейді, тұрып кетеді ары қарай. Өткен өт психологиялық тұрғыдан қиын дейсіз ғой? Иә, кішкене. Түсінемін енді, мен өзімді мош көремін, ана болғанды көре алмайтын шығармын. Сіңілім түсінуге болады ол кісілерді, қиын ғой, баласы төбелесіп отыр ана жерде. Оңай спорт емес. Дегенмен бүкіл ел, бүкіл Қазақстан сізге жанкүйерлік етеді. Осы жанкүйерлеріңіздің қолдауы спортшы үшін қаншалықты маңызды? Осыған тоқталып өтейікші. Не десем болады, маңыздылығы үлкен ғой. Бізді қолдап қуаттаған кезде біз одан да вдохновляет дей ма, сондай орысша айтқанда, сондай біз одан да жақсылап выступать етуге, результат көрсетуге тырысамыз Қазақстан туын көтеру үшін.
Сондықтан қымбатты көрермен, сіздердің қолдарыңызда біздің спортшыларымыздың қуаты мен шабыты бар. Әрбір жекпе-жек да басталмас бұрын дұрыстап қолдау көрсетуді қолға алайық. Мінекі біздің спортшыларымыз мінекі мақтанарлықта үлкен дәрежеде өнер көрсетіп жатыр. Еліміздің мақтанышына айналып жатқанына өздеріңіз де куә болып жатырсыздар. Ал оған енді қамқоршы болып себеп болып жатқан ММА федерациясы екендігін айтқым келіп отыр. Осы жылдың аяғына дейін қандай жоспарлар бар? Шафқат Қарағанда мен жаңа айтып шықтым, алды уақытта АКШ мемлекетінде спорт жиынтығын жоспарлап отырмыз. Одан кейін енді агенттердің хабар күтеміз, қалай, қай турнирға бізге картқа қояды, қай қашан контракт қолымызға бергенде, сол жарыстарға дайындық өткіземіз. Қазір Шафқат демалып отыр. Өткен ораза айын түгел ұстаған жоқ, сол енді өтеп жатыр. Федерацияның жұмысы болса, алдында осы 4-5-тін бүгін басталды. Жастардың арасында Қазақстан чемпионаты өткізді Ақтөбе қаласында, одан кейін күзде ең маңыздың ең үлкен әлем чемпионат Бахрейн мемлекетінде өтеді. Соған Қазақстан құрама командасы оқу жиынтығын өткізеді. Сондай үлкен-үлкен жұмыстар алда тұр. Соларды бәрін өткізіп, жақсылап сәтті өткізіп, ертең әлем чемпионатында жүлдеге ие болып, соған сондай мақсаттарымыз. Осы жұмыстарымыз жылдың аяғында енді жылы календар бойынша Қазақстан кубогы өткіземіз. Ендеше қолға алған жұмыстарымыздың барлығы оңынан болсын деп тілейміз. Алда тек қана жеңістер болсын. Біз әрдайым өздеріңізге қолдау көрсетіп, жанкүйер болуға дайынбыз. Солай ғой, қымбатты көрермен. Көп-көп алғыс айтамыз бүгін студиямызға келіп, барлық жетістіктеріңізбен, қуанышыңызбен көрермендермен бөліскеніңіз үшін рахмет. Қазір ұлттық арнада жарнама, ал одан кейін Таңшолпан өзге де қызықтармен бөліседі. Алыстамаңыздар. 9:41 минут уақыт кетті, Нұрсұлтан уақыты. Дәл қазір Нұрсұлтан қаласында қар барысын қорғау тақырыбында тұңғыш халықаралық конференция өтіп жатыр. Шараны қар барысын қорғауға бағытталған Snow Leopard Foundation халықаралық қоры ұйымдастырған. Елордамыздағы Риц Карлтон қонақүйінде өтіп жатқан конференцияға Біріккен Ұлттар Ұйымы даму бағдарламасы, дүниежүзілік жабайы табиғат қоры, сондай-ақ Snow Leopard Trust қоры, қар барысы мен экожүйені сақтау жаһандық бағдарламалар хатшылығы сарапшылары қатысып жатыр. Сондай-ақ басқа да халықаралық ұйымдармен қар барысы тіршілік ететін 12 мемлекеттің өкілі қатысып өз пікірлерін ортаға салады. Қазір ғана біздің көрермендер сол жерден тікелей қосылымызды тамашалады. Енді бүгінгі таңдағы сол жерде айтылған ақпараттарға сүйенетін болсақ, енді жалпы Қазақстанда бүгінде қар барысының жалпы саны 110-130. Бар болған, иә? 110-130. Енді қар бар шамасында ең көп қар барысын мекендейтін өңір ол Қытай. 2000-дай қар бар. 3000-дай. Қытай Халық Республикасындағы таулар. Енді бүгінгі таңда қар барысын сақтап қалу жағдайында көп деген жұмыстар атқарылып жатыр. Енді оларды жаңа популяциясын, арғарай дамуын, одандастыру, көбейу туралы ақпараттарды бүгін сол конференцияда талқыланбақ. Айта кетейік, бұлтыр қар барысын қорғау мақсатында Snow Leopard Foundation халықаралық қоры құрылды. Бүгінгі халықаралық конференцияның өтуіне де қордың құрылтайшылары мұрындық болып отыр. Жер бетінде тау барысы мекен ететін 20 нүкте болса, соның екеуі біздің елде. Жоңғар Алатауы мен Іле Алатауы. Қар барысы бұрын Қазақстанның Іле Алатауы, Сырдария, Қаратаудың, Алтаймен жалғасқан Шығыс Қазақстанның Тарбағатай, Күршім таулы мекендерінде кездесетін. Ал бүгінде Іле Алатауындағы Алматы қорығында және Алтайда санаулы ғана аң мекендейді. Барыстың азайып кетуінің бір себебі терісінің бағасы.
яғни терісі үшін браконьерлік жолмен жасырын аулап, қара нарықта саудалайтындардың саны өте көбейіп жатыр. Қар барысы азайған сайын терісі де жылдан жылға қымбаттап барады. Мәселен, аса бір ауқатты адамдар оның терісін үйіне қою үшін тапсырыс беретін көрінеді тіпті. Нарықта бір терінің құны 10 000 ақш долларына дейін жетеді деген ақпарат бар. Елімізде қар барысын қорғау мақсатында түрлі жұмыстар қолға алынған. Мәселен, қар барысы жүретін жерлерге фото тұзақ құрылғысы орнатылып, барыстың әр қайсында ID паспорт беріліп, ат қойылады. Дәл қазір аса бір сақ сымбатты аңның ерекшелігі туралы дайындалған бейне сюжетті көріп алайық. Абылай Ғаджанұлы толық бейне материал дайындады. Кезек берейік. Бұл оңтүстік Қазақстан облысындағы Науытсай шатқалына қонаққа келген қар барысы. Осы бір біздің елдегі ең ірі мысық тұқымды жануардың қызыл кітапқа еніп, небәрі 130-ға жуығы ғана қалғанын ескерсек, бұл адамдар үшін өте сирек кездесетін құбылыс. Тірі жан тіршілік етпейтін шыңғыздарды кезетін ілбістің тұрпатына қарап, көпшілік леопард, гепард, жолбарыс секілді ақырып, көз леспе шылдамдықпен жүгіреді деп ойлайды. Олай емес, керісінше қар барысы тау мұздықтары мен жоталарда жортып жүретін салмақты жануар. Ақыра алмайды, кәдімгі мысық секілді парылдап, мияулайды. Ілбісті өзге аңдардан ерекшелеп тұратын ең басты мүшесі өте сезімтал құйрығы. Ұзындығы 1 метрге дейін жетеді. Ол бір ізбен жүріп, бір ізбен қайтатын асасақ жануардың басқан жерін жасырып жүретін ең басты қаруы. Тіпті қазақстандық ғалымдар кезінде олардың санын білу үшін түрлі амалдар жасапты. Бірақ сезімталаңды аңду мүмкін емес болған. Қолдан келген жалғыз шара фото тұзақ. Қар барысы өзінен үш есе үлкен жануарды жемтігіне айналдыруға қарым қабілеті жететін жыртқыш. Арқар, қабан, тау ешкісі, марал оның негізгі қорегі. Бір мезетте 2-3 келі етті қылғытып салатын ілбіс биікте өмір сүретіндіктен онымен азыққа таласатын бәсекелестер мүлдем жоқ десе де болады. Орта есеппен 13 жыл өмір сүретін қар барысы жылына 2 рет төлдейді. Терісі қалың. Қылшығының ұзындығы 25 мм-ге дейін жетеді. Бұл өте суық аймақты мекен ететін жануардың ең басты артықшылығы. Дегенмен қар барысының осы ерекшелігін тон қып иығына іліп, бөрік қып басына кигісі келетіндер көп. Бейресми деректерге сүйенсек, барыстың терісі қазір шамамен 10 000 долларға бағаланады. Ал енді барыстың символдық бейнесі туралы қызықты деректерімізді де айта отырайық. ксро кезінде кеңес одағында орналасқан ең биік 7000-дық таулардың барлығын бағындырған альпинистерге қар барысы атағы мен арнаулы төс белгі берілді. Бұл атақ 1967 жылы тағайындалған болатын. Шайбалы хоккейден 1956 жылдан бері өнер көрсетіп жүрген, бүгінде осы шайбалы хоккейдің көшбасшыларының бірі Қазан командасы барыс деп аталады. Ал Ақ барыс деп аталады. Ал Қазақстанның хоккей командасы Астананың барысы да ТМД-да алдыңғы буында. Азиада 2011, Сочи 2014 қысқа олимпиада ойындарында барыс логотипінің болғанын жақсы білеміз. Ал Қазақстан Алматы үшін барыс бейнесінің орны ерекше. 20-шы ғасырдың соңында тәуелсіз Қазақстан атанған біздің ел болашағын барыс атауымен байланыстырып отыр. Иә, мемлекет дамуының Қазақстан 2030 стратегиясы жасалып, бағдарламаның таңбасы болып, барыс бейнеленді. Қазақстан Орталық Азия барысына айналу мақсатын алға қойған ел. Қар барысына қатысты қызықты деректердің бір парасы әзірге осында. Енді бағдарламамызды өзге де тақырыптармен жалғастырайық. Мемлекеттік шекараны көзінің қарашығындай күзетуге ант еткен 214 түлекке салтанатты түрде диплом табыс етілді. Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі академиясы лейтенант шебін алған жастарды үлкен өмір жолына шығарып салды. Шекарашы түлектердің жауынгерлік өнерін тамашалаңыздар қымбатты көрермен. Thank you.
Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті енді шекара қызметі академиясы ТМД елдері бойынша білікті мамандарды дайындайды. Ендеше біз бұл ақпаратты қазір жарнамадан кейін сіздерге толығырақ айтып береміз. Ендеше дәл қазір кезекті жарнамаға берейік. Біз эфирдеміз, қымбатты көрермен, бірақ Таң Шолпан бағдарламасына берілген эфир уақыты өз мәресіне жетіп қалды. Біз әрине бұл таңда өздеріңізбен бірге қарсы алған үш бақытты жанбыз, және бұл жерде кадрдан тыс жұмыс істеп жатқан қаншама мамандардың бар екендігін айта кету керек. Көрінбейтін де сіздерге, көзіңізге көрінбейтін бақытты жандар да өте көп. Ал қымбатты көрермендер, күн сайын таңғы сағат 7-ден ұлттық арнаны қосуды ұмытпаңыздар, өйткені Таң Шолпан бірінші болып ақпаратты сіздерге таратуға тырысады. Ал енді бізден кейін Ұлы дала ұлағаты деректі фильмін көріп тамашалай аласыздар. Бұл деректі фильмде қазақ өнерінің көрнекті өкілі Райымбек Сейтметов туралы айтылады. Ал қазір сіздердің назарларыңызға Дастан Оразбековтың орындауындағы тамаша ән бүгінгі бағдарламамызды аяқтайды. Аспанымыздан күніміз әрқашанда жарқырай берсін. Көк аспаннан жаңбыр баяу төгілгенде, ақ бұлттардан әсем бейне көрінгенде, сұлулығын ойлайсың ба бұл өмірді?
Mm-hmm.